әлі де ойлаймын, ну как так можно деп та. То есть машалlah кейде әшейін ойлап қалғанның өзінде Аллахым беріп жатады да. Біз бірінге сұраған кезде жаңа дұғамен очень аккуратно болу керек та. Я сен аласың 100 миллион, бірақ 100 миллионның артында 100 миллионға татитын ответственность бар. Мүмкін бұл жердегі маңызды нәрсе шынайылық шығар. Алланың алдында шынайы болдыңыз, и оқырмандардың алдында шынайылық. Сен оны бермей, сонымен айырылмай, саған новый келмейді. Негізі біз өмірде көп нәрсеге жете алмайтынымыз рахмет айта алмағанымыз. Рахмет мы с людьми. Кеу деген нандай. Ене деген нандай. Они байғұстар не знают ол списоктың барын. Сен ойыңда не бар екенін білмейді. Зачем столько всего, когда вот Аллах айтыр, мен саған көмектесем. Я для этого здесь и есть. Ты просто мне скажи. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям дұға нағыз құлшылық деген. Яғни біз дұғада шынайы болады екенбіз. Аллаға ішіміздегі уайым қайғыны, қорқыныштарды, проблемаларды айтамыз. Соған қарамастан көбімізде мен дұға етуге лайық емеспін, дұғамның қабыл болатынына сенбеймін деген күмән бар. Бірақ Бақара сүресінде маған дұға етіңдер, дұғаларыңды қабыл етемін деген мағынада аят келеді. Сол себепті біз сіздер үшін өмірдің әрқилы сәттерінде шешім бола алатын дұғаларды осы кітапта жинақтадық. Кітапқа тапсырыс беру үшін төмендегі сілтемеге өтіңіз. Алла тағала барша дұға тілектеріңізді қабыл етсін. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Бүгін Алланың мейірімімен сіздермен тағы да теңдес дұғалар подкастын жалғастырамыз. Бүгін ерекше қонақ. Подкастты ең алғаш түсіріп бастаған кезде мен біздің қонақ болса екен деген әпкеміз, бірақ бұл кісі ол кезде Америкада болды, сондықтан түсіре алмадық. Араға біраз уақыт салып, Америкадан аман-есен келді да, біз екеуміз бірге керемет подкаст түсірейін деп жатырмыз, Алла нәсіп етсе. Енді біліп тұрған шығарсыздар қонақтың кім екенін. Аля Шайх әпке, қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Көңіл-күйіңіз қалай? Альхамдулилля, прям в предвкушении отырмын ғой, машалла. Действительно бір күшті бірінке болатындай бір андай сезім тұр іште. Альхамдулилля, қуаныш болып. Мен де өте қуаныштым. Мен үшін өте үлкен бір, енді орысша айтыңыз, для меня была честью. Аля әпке, осы келіңізші, бірінші подкасттарыма түсіңізші деген кезде, деп қалғым мен, да, деп машалла. Алла разы болсын енді. Аллахым бізден жақсы біледі, қай уақыт біз үшін қайырлы екен. Мен бүгін ойлап жатырмын, наверное, бүгін сізге айтарым көбірек шығар, чем год назад. Мысалы үшін деймін да, сондықтан енді Аллахым берекесін берсін бүгінгі подкаст баршамызға, өзіміз үшін, бізді тыңдайтын қыздар үшін қайырлы, берекелі подкаст болсын. Әмин айтқаныңыз келсін. Онда бисмилля деп бастаймыз. Біз ешқандай сұрақ дайындамаймыз, қыздар біледі. Жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді дейді. Біз тек қана жүректен шығарамыз, иншалла, бұл жолы, иә? Енді әр подкастта бізде сондай ғой. Ең бірінші сұрақ бізде басталатын. Дұға сіз үшін не? Дұға мен үшін разговор с Аллахом. Это мен араластырып сөйлей берейін, мен негізі кішкене шала қазақпын деп. Енді келген тілде сөйлей берейін, иә, қыздар мен кешірер. Бірақ шындайында дұға мен үшін ең любимый құлшылықтардың бірі. Өйткені ол ең бір искренний құлшылықтар деп ойлаймын. То есть искренне ничего не может быть дұға, потому что сені ешкім көрмейді, сені ешкім естімейді, ты и Аллах. Вот. И мне кажется, там никакой показухи. Ана бүйтіп ойлап қалсыншы, сөйтіп, например, намазды біз ана деп оқуымыз мүмкін, оразаны деп ұстауымыз мүмкін да, мысалы үшін. Бірақ именно дұға, мне кажется, самый вот риясыз, пердесіз, ешқандай бір қоспасыз бір, вот былайынша айтқанда перед Аллахом голый душой тұратын кезең деп ойлаймын. Поэтому мен үшін дұға это Аллахтың берген бір үлкен нығмет. Потому что Аллахым бұндай нығметті де бермеу мүмкін еді ғой, негізінде өзінің қалауында ғой. Сол, поэтому дұға это мына кітабыңызда әдемі бір көріп тұрмын сурет, ключ, реально ключ. Вот прям реально ключ к тому, чтобы быть в этой жизни счастливым. Кажется, солай. Потому что өзімнің де өмірімде талай дұғалар қабыл болып, әлі де ойлаймын, ну как так можно деп та. То есть машар кейде әшейін ойлап қалғанның өзінде Аллахым беріп жатады да. Тіпті настолько дұғаның күштілігі оны айту да керек емес та. Ішінде появилась, сен даже вот настолько ол мощный инструмент деп айтайыншы, Аллахыма жақындауға, бұл өмірде бақытты болуға, жалпы барлық адам сферасының барлығына бір керемет инструмент деп ойлаймын.
Әлия ханым қандай кезде дұға етеді? Қиналғанда ма или қуанғанда ма? Ой, прям мурашки аж по телу. Машаллах, мен негізі баяғыдан кезінде осыдан енді сәл бір историяға жүгінсек, қазір 39-дамын ба? Осыдан 16 жарым жыл бұрын Құдайға мың да бір шүкір Аллахтың қалауымен орамалға келгем. Сол кезде сразу намазға да келгем. Бірақ оның алдында 6 ай бойы я изучалам, миллиард сұрақ болған. Құдайға мың да бір шүкір сол сұрақтарыма дұрыс жауап келіп, сол кезде бір дұрыс адамдар қасымда болып, сондай бір 23 жасымда сондай бір шешім қабылдап, мен намазды да орамалды бір күн бастаймын, бір күнде киемін деп, содан басталып кеткен. Сол кездері бір әдемі бір енді ол кезде сира бәрін де тыңдадық қой, енді анау былайынша айтқанда голодный боласың, ол кезде прям поглощаешь барлығын. Сол кезде бір пайғамбарымыздан кейінгі, да, Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламнан кейінгі асыл адам бұл өмірдегі ол Абу Бакр. Сол Абу Бакр радиаллаху анхудың бір әдемі сөзі бар. Сол қатты жүрегіме қадалып қалған менің. Сол сөзі былай. Енді орысша айтайын, сосын переводын айтам. Я люблю поминать Аллаха, когда у меня все хорошо. Когда мне плохо, я и так его буду поминать. Да? Сол сияқты примерный смысл бұл енді. То есть мен де тура сол ұғымға қатты ұстанам. Қиналғанда, құлап баратқан самолетта Құдайға сенбейтін адам жоқ, Құдайға дұға етпейтін адам жоқ деген сияқты, қиналғанда, тірелгенде, тақалғанда, сен шарасызсың, сен бәрібір сұрайсың. Бәріміз жаңағыдай университетте, білмеймін, экзамен тапсырғанын бәрі білет. Экзамен алдынан қорқып тұрасың ғой, сол кезде по-любому аузынан дұғалар кетеді. Аллахым, пожалуйста деген сияқты. Но менің өзімнің жаңағы ұстанымым сол Абу Бакрдың айтқан сөзіне қатты келеді. И я люблю поминать Аллаха, когда мне хорошо. Мен қазір отырып, мысалы үшін, осы сәтте, Құдай, так классно, Аллахым, сондай саған ризамын, мен өз елімде Маликаны көріп жатырмын, қандай күшті студия деген сияқты осындай простой нәрселерден осыған шүкір айтып, осыған рахмет айтам. И это лучший дұғалардың бірі, да? То есть осыны сезіну. Қазір болып жатқан сәт. Сосын жаңағы айтып отырсақ, қандай кезде. Мен осы кезде, осы шақта айтқан жақсы көремін. То есть, в каком смысле? То есть, андай болғанда бүйтем ғой деген емес. То есть, қазір осы жерден ба, сіздің қонағыңыз болып отырмын ба, осы жерде физически тұрмын ба, осы жерде, осы сәтте дұға айтқым. Ну, как сказать, осознанно. Түсініп тұрсыз ба? Например, бала-шағам бар ма, бала-шағам қасында барғанда, бала-шағам туралы дұға айтам деген сияқты. То есть, местно, қай жердемін, сол жерге, жаңағыдай, осознанно сол жерді сезіну, сол жерді проживать еткенді жақсы көремін. Поэтому менің ойым, енді Аллахым да айтады ғой, егер де менің құлым, ну, примерный смысл, да, конечно, егер де менің құлым мені жақсы кезеңде еске алып ұмытпаса, үнемі менде ойда ұстаса, ол қиналған сәтте мен сұратпай-ақ келем деген сияқты. Сол тәсілмен мен өмір сүремін, и это мне очень нравится. Ал қандай дұғаны өте көп айтасыз, қандай дұға аузыңызға көп түседі? Конечно, ол тәубе, ең бірінші, астағфирулла, ол біріншісі, және жаңағы Құдай мені кешірші, біліп, және білмейс деген күнәларыма, я, потому что біз өзінше боламыз ғой, бәріміз типа тақуа, типа бәрін білеміз деген сияқты. На самом деле, көп нәрсені білмейді. Былайынша айтқанда авария болып атамыз, да. Енді сол бірінші қатты жақсы көретін дұғам. Екінші, Аллахым, маған өзің ұнайтын істермен, өзің ұнайтын сөздерді айтуды нәсіп етші. Ұнайтын істермен айналысып, ұнайтын сөздерді өзің ұнайтын. То есть, Аллахым, дай мне такие деяния, которыми ты будешь доволен, дай мне такие слова, которыми ты будешь доволен деген. Примерно осы. Сосын, қатты жақсы көретін дұғаларым бірі, Аллахым бәрін жеңіл, көркем, және қайырлы түрде берші деп. Мен негізі конкретно бірдеңе сұрамайды екем. Негізі өзім сізден дұғалар болған ке өткенде отырып ойландым. Оказывается, я конкретно, маған там, например, осы чашканы берші, или именно осы подкастты берші, осы машинаны берші, осы күйеуді берші, осы баланы берші, или осы конкретно бір заты сұрамайды екен. Мен былай сұрайды екен. Аллахым, осы зат маған қайырлы болса, ты точно знаешь. Я не знаю. Мен қалауым мүмкін, қалап та тұрмын. Но мен Аллахым асырам. Айтам, Аллахым, ты лучше знаешь. Сен шешіп бере салшы. Ол нәрсе мен үшін қайырлы болса, но қайырлы қай кезде? Дәл осы сәтте қайырлы болуы мүмкін жоқ. Ол призмада емес, мен сәл ұзақта боламын.
ұзақ. То есть менің жалпы өміріме ол нәрсе қайырлы болса, менің дініме ол нәрсе қайырлы болса, менің жалпы соңыма, то есть өліміме ол нәрсе қайырлы болса, и даже ол да не конец, ары қарай сенің алдыңа барған кезде ол нәрсе менің қияметіме, соңғы сенің алдыңа келгенде жалпы день суда, жаңа ақырет күніне сол нәрсе қайырлы болса, менің бұл өміріме де, соңғы өміріме де қайырлы болса, оны маған жеңілдет, нәсіп ет. Егер де жоқ болса, мен оны білмеймін, мен оны қалап тұрмын, бірақ мен білмеймін ғой. Я тебе доверяю. И сен ары қарай өзің шеш. Қайыр емес болса, мен сенің маған жаңа қалап тұрғанды берсең де разымын. Біз көп нәрсе, мысалы үшін бірдеңе сұрағанда берші дегенде бергенін ғана қалап тұрамыз ғой. А мен өзімді әйтеуір, енді, конечно, бір ақылды болған немесе тайғызып оны түсіндік қой енді. Что олай емес, именно Аллахтың бермегенде де үлкен қайыры бар екенді. Сен сұраған нәрседе бермегенде де үлкен қайыр бар, бірақ сол сәтте сен оны түсінбейсің. Соны мен көп рет түсінгеннен кейін уже былай айтатын болдым: Аллахым, берсең де разымын, бермесең де разымын, потому что я точно знаю, что ты меня любишь больше всех. Сен сияқты тіпті менің анам мені жақсы көрмейді, менің күйеуім де, бала шағам да, мен жақсы көретін адамдар қосылса да сен сияқты мені жақсы көрмейді. Сенің маған деген махаббатың просто орасан екен білем. Каждое мгновение моей жизни мен сенің махаббатыңды сеземін. И я знаю, что сен маған только жақсылықты нәсіп етесің. Ол жақсылық маған қазір біртүрлі болып көрінуі мүмкін. Мен оны түсінбеуім мүмкін. Ол маған болу мүмкін по состоянию. Но я точно знаю, что ты меня любишь. И точно знаю, что сен маған только жақсылықты бересің. И поэтому я тебе доверяю. И любой ситуацияда солай. Например, сізге подкаст, например, айттым ғой, Маликуш, келдім, я готова деген кезде, это было. А вдруг вы скажете: нет, мне уже не надо. Ну окей. А вдруг надо? Окей. Понимаете? То есть ол мен айттым, істедім, Аллахқа тапсырдым. А қандай сезім Маликаға береді? Пригласит она меня, не пригласит она меня, потому что мен оны шешпеймін, и оны шешкім де келмейді. Басымды қатырғым да келмейді оған, потому что я знаю, что Аллахым это знает больше. Мен қазір, мысалы үшін, дәл осы жерде отырғанда, мен тек мынаны ғана көре аламын ғой. Дұрыс па? Менде обзор 180 градус. Только алдым да более-менее жанымды көре аламын. Аллахым видит не просто 360, он видит еще насквозь, да? И видит на все время моего пребывания здесь и еще пребывания, иншаллах, в будущей жизни. Поэтому мен просто это Аллах. Я доверяю. Ал осыған қалай келдіңіз? Допустим, мысалға, барлығымыз жас болдық, даже қазірдің өзінде қалап тұрсын бір нәрсені. Сосын Аллахым дұға еткен кезде, Аллахым, бұл маған қайырлы болса, бер, қайырлы болмаса, берме деп, бермей қойшы деп айту қиын нәрсе ғой ол. Бірақ бір рет таяқ жейсің, оны Алла Тағала береді ғой саған. Сосын ананы қиналған кезде, сынағын көрген кезде, сен ондай мен ойлағандай емес екенсің ғой дейміз да. Енді осы нәрсеге қалай келдіңіз? Қандай бір оқиғалар әсер етті сізге? Ну, енді мен бәрі қыздарға айтамын ғой, девочки, енді айтады ғой, қандай ақылдысыз, там, данасыз, вы такая мудрая. Я говорю, нифига я не мудрая, нифига я не умная, я просто опытная деймін, да? Опытная деген сөз, талай таяқ жеп, талай өзіңіз айтып, деп, опығын жеп, ойбай-ай, зачем это нужно было делать, говорить, или вообще деген сияқты бір, былайша айтқанда бір, айт деген айлар көп болған, да? И поэтому сен уже түсінесің, оказывается, выгоднее доверять Аллаху. Просто выгоднее. Сен дәл қазір, аламай тұрған сияқты болып тұрғанын, оның артында не тұрғанын білмейсің. Мен қыздардың бәріне де айтамын, сұрамаңдар конкретно машинаны, сұрамаңдар конкретно байды. Сен білмейсің оның артында. То есть, сұрамаңдар деген жоқ, дұрыс, сұрау керек. Бірақ мынандай нәрсе, бір жақта бір фишкасы бар, да? Сұрағанда қайырымен бер деп сұрау керек. Аллахым, бұл маған жақсы болса, жаңағы айтқан нәрселердің бәрі, да? То есть өміріме, дініме, менің ақыретіме, менің жақсы адам болуыма, жалпы сенің сүйген құлың болуыңа, да? То есть истихараның дұғасы ғой. 100% истихараның дұғасы. 100%. Просто мен бүйтіп адаптировать етіп, өзінше ақылды болып айтып отырмын ғой. На самом деле, конечно, истихараның дұғасы. Просто біз андай истихараның дұғасы десең, деп қоя салуымыз мүмкін, да? Сондықтан мен бүйтіп басқаша қылып айтып жатқаным ғой.
қалай келдім, сол таяқ жеп сіз айтпақшы жаңағы бірдеңені сұрап артынша оның оказывается жаңағыдай мен былай айтайыншы примерно біз бәріміз көп ақшаны қалаймыз мысалы үшін енді большая часть деп айтайыншы все хотят быть богатыми жылына емес прям айына 100 миллион теңге тапқысы келетіндер бар и это прекрасно дұрыс оны қалау керек Аллахым бізге байлыққа үгіттейді бірақ біз қазір мысалы үшін бір 100 мың теңге айлық тауып отсақ біз 100 мыңның ответственностімен 100 мыңның әрекетімен 100 миллион тапқымыз келеді да и бүйтіп ойлаймыз Аллахым 100 миллион бере салшы ну тебе же это просто пожалуйста дейміз мен смело көтеремін деген сияқты но Аллахым же біледі ғой бізге не көтере алатынымыз не көтере алмайтынымызды бізді бізден артық таниды да вот мамалар білет. Біз әр баламыздың шамасын білеміз да. Әр баламыздың потенциалын білеміз. Ол әлі істеп көрмеседі, әй осын келеді ау осын қолынан, келмейді ау деген сияқты, но соның гиперформасы да Аллахымда. Біз Аллахыма вообще прозрачнымыз. Бүйтіп айтайыншы, то есть Аллахым бізді видит насквозь, то есть біз кәдімгідей стекляннымыз. Бүкіл ниетіміз, ойымыз тіпті бәрінен өзімізден жасып жүрген нәрсені Аллахым біледі да. Поэтому біз бірінке сұраған кезде жаңа дұғамен очень аккуратно болу керек та. Сен аласың 100 миллион. Бірақ 100 миллионның артында 100 миллионға татитын ответственность бар. 100 миллионға татитын жауапкершілік бар. Жаңа ответственность деген. 100 миллионға татитын жүгірістер бар. Әрекетің бар. Әр түрлі нәрселер бар, бірақ біз оған сынағы да бар. Конечно. Ең үлкен сынақ ол не негізі? Ол жаңағы өзіңіз айтасыз қалай келдіңіз деп. Сол жаңағы бір теңгені аласың, сосын бір жерің шелек болып кетеді. Аузубиллах да. Жаңа тәкаппарлығың артып кетеді. А это же очень опасно. Ол аузубиллахтың жолы ғой. Ол Аллахым бізге әрқайсымызға по праву. Малика туылды ма, Маликаға уже үй бар да жәннатта. Мен туылдым ма, маған уже үй бар жәннатта. Но біздің өзіміздің қалауымыз кіреміз ба? Жоқ, аузубиллахтың артынан кетеміз ба? Аузубиллах вообще не по пути. Вообще жәннатқа қарай бермейді ол, даже близко. Поэтому біз точно түсінуіміз керек та, куда нам, что мы делаем. Аузубиллахтың жаңағыдай, енді сол жақ қарай сәл айтып кетейін, аузубиллахтың проблемасы чөм, ол білген жоқ емес. Ол дінді түсінген жоқ емес. Ол Аллахқа сенбегеннен емес. Оның білімі, оның түсінігі, оның вообще құлама болған ғой енді. Шейх болды ғой. Причем 20 мың жыл шейхтардың шейхі болды ғой ол. Ол маляйкаларға, яғни ангелдерге, жаңағы періштелерге сабақ берген. 20 мың жыл жәннаттың өзінде. Ол кісілер деп ол періштелердің дәрежесі қандай. Солардан асып тұрып, но почему-то не прощен. Почему-то жәннатта емес. То есть бұл жерде тоже түсіну керек та, что нам біз үшін хайырлы не нәрсе. Поэтому көп жағдайда байлыққа демеймін, ұмтылма демеймін, сұрама демеймін деу керек, но нужно тоже понимать. Например, баласы жоқ аналар баланы сұрайды. Аллахым бала берші, бала берші, бала берші, бала берші. Но а ты готова 9 ай көтеруге? Ол оңай емес. Енді туған аналар білет. Сен ана схваткаге готова? Хорошо, ол да бір этап. Ол, болды мау деген кезде, агасы бала жылайды екен. Сен оны емізгенде, омыраулар қансырап, жарылып кетеді, оны аналар біледі. Сол сен қансырап, ауырып атсаң да, ана шырылдаған балаңа еміреніп емізесің, мысалы, сен оған дайынсың ба? А сен бірақ күн емес, бірақ ай емес, даже бірақ жыл емес, сен өмір бақи оны уайымдап, өмір бойы сен оның жаңағыдай білмеймін қатесіне жарай аласың ба? Оған жүрек шыдайды ма? Оған денсаулық шыдайды ма? Мысалы, оған психикаң шыдайды ма? Сол сияқты да. Поэтому біз бірінке сұраймыз, бірақ оған готовностіміз бар ма, жоқ па, бір Құдай ғана біледі. Поэтому Аллахымнан мен особенно қыздарға айтқам, жақсы көретін дұғаларым бірінде жеңіл көркем түрде, хайырмен деген осы 3 сөзді мен всегда тастамаймын. Потому что жеңіл, біз әйелміз. Өзіңіз айтпақшы жаңағыдай, кейде біз бірінкені сұраймыз, но ананың артында жатқан нәрсеге шок боламыз. Даже мой в шоке болып кетеді кейде. Почему? Потому что іште оның айтып отырмын ғой, алатын жауапкершілік жоқ. Бірақ біз сұрауымыз керек, соған дайындықты сұрауымыз керек. И біз әйел болғандықтан біз көп жағдайда мынандай сұрақтар, қыздар көп қолданады мынандай сөздер, особенно біздің қазақ қыздар.
нәпсімді қалай сындырамын, қалай күресемін. Мен айтамын жандарым, сол күресу, сындыру деген сөздер мүлдем қыздарға жараспайды деймін да. Это біздің қолданатын лексиконда болмау керек ондай сөздер. Потому что күрес, сындыру, это что-то мужское, это что-то давай деген да. То есть ол жерде тестостерондар керек та. Зачем? Бізге Аллахым тестостерон берген, но белгілі бір мөлшерде. Ол бізге оншалықты керек емес. Енді бір үйден енді пакетті магазиннен сатып алып, енді тамағында, ой, мен женственный едім, енді апарамайын деп тұрмайсың. Балаң ауырып жатса, мен көтере алмайтын едім, мен тестостерон жоқ екен, мен женственный екем деп отырмайсың. Конечно, оны істейсің, когда надо. Но в целом, былай ұзақ уақыт қалған кезде, нам нежелательно бороться. Бізге күресу деген сөздер тіпті қолданудың өзі керек емес та. Поэтому жеңіл, көркем, хайырлы түрде маған нәсіп ет деген сөз уже жеңілімен келген кезде по-другому. Мысалы даже вот опять тақырып бала болсын, кеуге тию болсын, байлық болсын. Байлық берш, бала берш, жаңағыдай кеу берш. Но оны біз жеңіл түрде сұрамасақ, Аллахым бізді бүйтіп алып келуі мүмкін да. А жеңіл түрде раз и вышла замуж, раз и родила, раз и разбогатела, да. Вот и все. Сөзді сиқыры бар дейді пайғамбар. Вот, альхамдулилля, я с этим абсолютно согласна. Абсолютно согласна, потому что сөздің, я бы даже больше сказала, тіпті мыслидің да сиқыры бар. Да, точно. Потому что сөз, ол второй этап. Бірінші этап ол ой. Ол сөз болу үшін бірінші ой болды да. Біз ойымызда жоқ нәрсені сөзге айналдырамаймыз. Біз ойламаған нәрсеміз ауыздан шықпайды негізінде. Поэтому бірінші ол ой. Сол қандай оймен жүрсін, ол сосын аузыңа түскенде, ол действительно уже потихонечку жақсы сөз болса, ол магия болады, сиқыр болады. Жаман сөз болса, у болады, отравляет. Поэтому енді айтып отырмын ғой, бір ақылды болып емес, сөйтіп таяқ жеп, бірақ Құдайға мың да бір шүкір әйтеуір. Аз да болса бір опытымыз бар, сонымен жайлап бөлісіп жүрміз. Негізі ше, Әлихан, сізден бір өміріңіздегі күтпеген жағдайлар, мысалға, сізді кейде бір жағдайлар болады, Әлияпке, бір сынақ келеді өміріңізге, сізді 10 жылға есет жүреді, 20 жылға есет жүреді, жасыңыз 20-да болуы мүмкін, бірақ сіздің ойлауыңыз уже 40-50-дегі адамның ойы сияқты боласыз. Кейбір адамдар болуы мүмкін, жасы 60-тан асқан, бірақ әлі бала сияқты ойланады. Жаңа айтқандай, адам дайын болу керек. Айтқандар, сұраған нәрсесіне ол өз дайындығын білу керек, ол дайын ба, дайын емес па деген сияқты. Өміріңізде осындай бір сынақтар, немесе бір үлкен сабақ алған оқиғалар болды ма? Қандай нәрсені топ етіп есіңізге түседі бір дұға деген кезде? Дұға деген кезде, өзі былтыр сіз маған хабарласып, Әлияпке кеңші деген кезде сразу ойлағам, осыны айтып берем деп. Соны енді гештальтты жабайық деп. Ол сөзді онша жақсы көрем, бірақ модный сөз ғой, енді жабайық енді оны. Сол айтайын деп жатқан оқиғам мынандай. Инстаграмды жүргізіп жүргем уже. Где-то 2 жылдай болған. Қазір 4,5 жылдай болып қалды, ол кезде 2 жыл болған. Соны ұзақ уақыт негізі мен қазір 16 жарым болса, ол кезде 14 жыл болған. Мен умраны аңсағам. Қажылықты умраны. Әлі жаңағыдай тұрмыста да емеспін, бірақ соны қатты аңсағам. Құдай маған осыны нәсіп етші деп, сол 14 жыл бойы сұраған дұғаларым бірі сол тұғын. Сол дұғаларымда Аллахым көркем түрде, жеңіл түрде күйеуім арқылы 14 жылдан кейін нәсіп етті. Күйеуім сол умраға апарды. Өзі сыйлап, өзі бәрін төлеп. Сол умрада жүргенде әлі есімде, прям қазір көз алдымда ол картина. Қағбада, негізі мен үшін Қағба что-то прям вообще волшебное. Мен айтамайын прям Қағбаны. Она для меня как будто живая. Білмеймін почему, но маған сөйтіп көрінеді, әдемі болып. Соны айтайын деп жатқан, сол Қағбаға бүйтіп қарап тұрмын, тұр осындай ракурста. Қағбаның тіпті қай бұрышында екен білем, Йемен бұрышында келе жатырмын, мына бұрышында, Йеменнің артындағы бұрыш. Бүйтіп айналып жүрмін, сен тауаф қой. Сөйтіп айналып жүріп, Аллахымнан сұрайым. Аллахым, сен білесің ғой, Инстаграм қалай маған ұнайтын. Маған Инстаграм ұнайды, қатты ұнайды. Оның жаңағы прямой эфирлары да, қыздармен сөйлескенімде, одан түсетін ақша да ұнайды, одан келіп отқан популярность та ұнайды, жаңа признание, ой дегеннен бір жерін шелек болып қалады, ой мақтап қалса біреу. Соның барлығы ұнап тұр ғой маған. Жалпы өзім жаңағы бергенім, сөйлескенім, бірдеңе айтып бәрін. Иә.
бірақ бұл жерде что такое бисмиллах, бұл жерде пайдалы болғаннан гөрі мен нәпсім туралы айтып жатырмын да. То есть мен бұл жерде былай пайдалы болып былай қоя тұрайық. Мен просто Аллахым айтып жатырмын, Аллахым, нәпсіме жағып жатқан білесің ғой. Я же прям люблю это. Я прям люблю, мне нравится все. Все, что мне дает Инстаграм, мне нравится. Сам процесс, одан келіп жатқан жай айтып отырмын, ақша да, популярность да, признание да, барлығы маған ұнайды. Сен білесің қалай ол маған жақын екен менің неме нәпсіме. Прям кайф алып тұрмын. Бірақ Аллахым, сен менен артық білесің ғой. Ол нәрсенің қаншалықты маған жақсы екен. Мен мүмкін мына жерде бір шермешелек болып мәз болып жүрген шығармын, сол 5-10 теңгесін алып, бір-екі қызға көмектестім, солардың рахметін алып. Я же не знаю. Я не знаю. А вдруг мен бұл Инстаграм арқылы енді еще айтып қоямын Аллахыма, Аллахым, бұл өмірді әйтеуір өтем ғой бір бәле қылып. Өтеді ғой бұл өмір. Ол қысқа ғой, мен білем. Но вдруг мен келген кезде ертең сенің алдында, вдруг именно осы Инстаграмнан станет причиной того, что сен маған разы болмайсың. Вдруг именно это станет причиной того, что я пойду за узбелях. Я же не знаю. Был өмірде мне это все нравится. Я действительно кайфую. Ты знаешь, жаңағыдай кәдімгідей диалог болып жатыр ғой енді, вернее, монолог болып жатыр ғой енді Аллахыммен. Сен білесің, ты же меня насквозь знаешь. Ты знаешь, насколько это мне важно, насколько я это люблю. И ты знаешь, насколько мне трудно от него отказаться, деп жатырмын да, бірақ я здесь, я перед тобой. Лябайк Алла деп тұрмын ғой енді. Если ты знаешь, что был мен үшін хайыр емес. Если ты знаешь, что был популярность, был ақша келіп жатқан, был Инстаграм, осы мадақтар, мақтаулар мен үшін хайырсыз болса, Аллахым, я готова. Я сдаюсь. Я все готова отдать. Алып қой. Тіпті сделай так, что мен жүрегім айнып кірамайтындай етіп жүр. Мен тіпті Инстаграмға даже пользователь етіп кірмейтіндей болатындай дәрежеге жеткіз мен. Я согласна. Я не знаю, ты знаешь. Я тебе полностью доверяю. Но ты знаешь, как я это люблю. То есть, ан жақта, андай да, вот, балаңды қаншалық жақсы көресің, бірақ беруге дайынсың да, былайынша, тура сондай халде болып тұрмын ғой мен. То есть, я готова тебе деп тұрмын ғой отдать. Содан, бірақ дедім Аллахым, если ты знаешь, что осы Инстаграмға шығып, осы Инстаграм арқылы мен өзім сенің жақсы құлың болатын болсам, сен сүйетін құлың болатын болсам, сенің маған нәсіп еткен күйеуімнің жақсы жары болатын болсам, егер де мен өз балапандарыма жақсы ана болатын болсам, өз анама жақсы қыз болатын болсам, өз ағаларыма, әпкеме жақсы қарындас сіңілі болатын болсам, өз үмметіме пайдалы болатын болсам, мені көрген адам осы Инстаграмна мен бір сөз естісе, сол саған жақындататын болса, если я стану причиной для входа в твою религию, для приобретения твоей милости других, то пожалуйста. И сол кезде бір күлкім келеді, неге екенін білмеймін. Айнұр Тұрсынбаева сияқты популярный еттім ғой мені. Әлі күлемін, бірақ неге Айнұр әпкем аузыма түскен білмеймін, бірақ тура қағбаның түбінде Айнұр әпкем сөз аузыма түседі ғой. Мен солай сұраймын кәдімгідей. Енді сол кезде Айнұр әпке ең популярный қазақ аудиториясындағы ару еді. Қазір де солай ғой, енді әпкемізді өте белсенді, өте машаллах бір құнды қазағымның маңдайына біткен бір өте жақсы әпкелеріміздің бірі деп сенем, иә, білем. И сол кезде сол дұғаны айтам. И оставляю. И шындайында ол умраның басы болатын. Біз Меккеде бір 5-6 күн болдық па? Сол 5-6 күннің ішінде у меня действительно не было желания заходить в Инстаграм. Қыздар неяқта жарылып жатыр ғой директте, ватсапта, кіріңіз. Сонда 10 күн умрада болдық. 10 күн бойында мүлдем қараңыз келмейді, ашқыңыз келмейді. Ол 10 күн емес ау, басында біз Мединада болдық қой. Сосын Меккеге келдік. Сол Меккеде жүрген кезде сол дұғаны жасадым ғой басында енді, прям умраның. Содан прям действительно кіргім келмейді, ашқым келмейді. Еще андай бір қызғаныш сезім болды, как будто менің умрама бәрі кіріп кететін сияқты болды. Бір қызық чувство болды. Содан
бірақ әйтеуір бір ма екі ма эфир жасадым, уже ұятау енді сұрап жатыр ғой деп та, бірақ действительно желание болмады. Содан ең қызығы, Умрадан келдік, ол Умраны 10 мен 20 августтың аралығында жасадық қой енді. Содан келдім Қазақстанға. Келгеннен кейін бала шағамызды алып біз қыдыруға кеткен, 10 күн болмадық қой деп, жаңағыдай өзіміздің елді мекенімізге, жаңағы әдемі жерлерімізге барып керек деп машинамызға балапандарымыз салып, бүкіл семьямызбен Қазақстан турнесін жасап, жаңағы әдемі болып қыдырып жүрген кезде, буквально сол 1-2 күннің ішінде маған уже біздің белсенді, осы Инстаграмдағы жақсы, өте танымал, ол кезде менің оқырмандарым саны, сіз түсіну үшін, енді 12 мен 14 мыңның арасында болатын. Бір 13-14 деп айтайықшы примерно. То есть соның өзінде мен қатты популярный емес тұғым, бірақ сонда да маған сондай бір әдемі бір кісіден, өте беделді, өте танымал, аудиториясы өте үлкен кісіден маған предложение түседі. Кәдімгідей телефоныма хабарласып, Алия, мен сізді өзімнің бір проектіме шақырам деп. Сол кезде мен таң қалып қалдым, ойбай, мен кім, ол кім? Потому что мен аудиториям өте кішкентай, мен әлі өйтіп, прям қазіргідегідей Алия Шайх емеспін ол кезде, да? То есть енді қазірдей мощный емеспін, бірақ енді десе де онымен салыстырғанда ондай емес, да, дәрежем. Таң қалып қалам. Сосын ол қыз негізі өте мықты, күшті қыз, да? Мен айтам, почему я деймін ғой енді? Бірақ ана дұғам бар ғой. Мен негізі былай, маған предложение түседі ма, мен өздігімен отказ бермеймін. Негізі. Бірақ өзім барып ешкімге сұранбаймын. Мен өзім, как сказать, особо нет надобности. Бірақ маған келсе, мен Аллахымнан келді деп мен оны қабылдаймын. Сонымен ол кісіден предложение түседі, қабылдаймын. Одан кейін, бір аптадан кейін ба, бір 10 күннен кейін ба, тағы басқа кісілерден одан да мощный, причем бір емес 2-3 кісіден бір проект, выступление, бірдеңке болып тағы да келіп жатады. И я такая, окей, Аллахым, такая, я принимаю. То есть я не сопротивляюсь, я принимаю деп жаңағы. Сонымен бір мощный бір 3-4 проекттер болады. Содан кәдімгідей выступление болады, подпискалар кетеді, аудитория уже 15-16 мың болады. Жаңағы сол бір 2-3 аптаның көлеміндегі болып жатқан нәрсе. Одан бір ай өте тағы да қосылады деген сияқты. Сол бір күндердің бірі мен бір неге барам. Жаңағыдай бір досымыздың анасы қайтыс болады, подружкам анасы қайтыс болады, соның қазасына барып, көңіл айтып. Сөйтіп келе жатқан кезде есімде әлі бар, жаңбырлы, мен өзім рульдамын, жалғыз өзім енді асығып бір қара орамал таға салғам, есімде бар сондай бір түрімде обычный бір әндер, жүгіріп бүйтіп қазір гүлденіп шыққан жоқ, обычный шыға салғам, есімде бар, енді тем более қазаға енді бүйтіп бармайсың ғой, содан өзім жылап сөйтіп келем, и жол бойы жаңағыдай ұзақтау жол еді, бір 40 минуттай. Жаңбыр еще. И прямой эфирді қосып қойып, қыздармен сөйлесіп келе жатқам. Сөйтіп сол прямой эфирді сөйлес, кейін тоқтап, үйім алдында тоқтап, жаңағы қап-қараңғы, мен дұрыс көрінбеймін да. Қап-қара платокпен қап-қара жаңағы салонның, машинаның іші жаңағы бүкіл түк бетім ғана көрініп тұрды. Сон и ұрсып жатырмын қыздар. Ұрсып жатқан себебім жаңағыдай қыздар әлі жаңағыдай бүйтіп білмеймін, бір жағымпаздану деген сияқты нәрселермен әлі жүр, жаңағы болмашы бір нәрсе. Содан мен жаңағы енді негізі мен прямой эфирлерда андай эмоцияға көп беріліп кетемін, потому что бір сұрақтан бір сұрақ қызып кетемін да жаңағы. Сол қызып бір қыздарға ұрсып жатырмын ғой жаңағыдай. Әй жандарым-ау, сендер кімге керексіңдер? Әй, әлі күнге шейін сол біреудің жаңағыдай тек несі бола бересіңдер ма, жаңағыдай тек сендер бұл өмірге тек біреудің әйелі болу үшін, тек біреудің жаңа анасы болу үшін, біреудің қызы ғана болу үшін келдіңдер ма? Сендер неужели бұл өмірде басқа ешқандай бір нелерің жоқ деп жаңағыдай оятып жатырмын ғой енді сезін. Әй, оянсаңдар, бұл өмірде басқа да құндылықтар бар, тек біреудің қатыны, біреудің шешесі болу ғана емес деп ше, қыздар сол призмада қалып қалған ғой. Сөйтіп жылап та айтам, ұрсып та айтам. Содан кейін сол прямой эфирді көп қарайды. Бірақ сол прямой эфирдан мен бір үзінділер алам. Рилс ретінде, бірақ үзінділер алам. И сол бір үзіндінің бірі сол сен кімге керексің деп басталды, сол бір периодта. И бірақ ұрсып айғайлап отырмын ана жерде. Түк ұсқынсызбын жаңағыдай. Бір әдем бір жерде емес та, ол бір жарық та емес, түрім де бір әдем емес, бірақ сол Аллахтың қалауымен именно сол рилс 1,5 минуттық Аллахым алады да, былайша айтқанда, әр үтіктен соны шығарып қояды ғой. Не просто телефоннан, маған енді сол периодта, сол бірақ рилстан 14-15 мыңның жаңағы аудиториясы 130 мың, 135 мыңға шейін көбейіп кетеді ғой.
подписка 60 мың 70 мың, мен уже ананда үлгере алмаймын, директке де басқаға да. Соны просто осылай 3 ай болады. То есть ол где-то октябрь-ноябрьде бастаған әңгіме, январға шейін жаңағыдай қоймайды ғой енді. Популярность деген атып кетеді. Пабликтер мені мазаққа алғандар да бар, не деп ойлайсыңдар дегендер де бар, тіпті талқыға алып негатив те болған бар, қанша ер адам боқтағандар да бар, негіме жазып жаңағыдай директіме. Бірақ миллиондаған қазақтың қыздары сол рилсті көрді, бірақ ол менің бірде-бір таргетке 1 теңге салғаннан емес. Мен ешкіммен бір коллаборацияда жасаған жоқпын, ойбай мені айтындаршы деген да жоқ. То есть не рекламы, ни таргета, ни стратегии, ни маркетинга, 0, ничего нет. Кейін маған личный брендті дамытатын қыздар, инстаграмда қалай популярны болатын қыздар, мені кәдімгі кейс қып алып, вот кейс Алия Шайх деп кәдімгі разбор жасағанда, менің популярность, потому что все просто офигевали, айтқанда, потому что просмотрлардың өзі бірнеше миллион только менің парақшамда болып кетті да. Жалпы интерес к менің парақшама, к моей личности деген сияқты. И олардың бәрі менен сұрайтын: Алия, как? Кто у вас в команде? Кто это делает? Я говорю, у меня есть прекрасный, просто прекрасный помощник. Он у меня и маркетолог, он у меня и пиарщик, он занимается таргетом, и это он, Димда. Это только Аллах. Потому что мен өздігімнен басқа сияр ештеңе жасаған жоқпын. Негізі көбісі әдемі картинка, әдемі түр, әдемі микрофон, әдемі студия, бір әдемі сөз. Мен жақта айқайлап жатырмын, жылап жатырмын, орысып жатырмын. Еще қап-қарамын, бірақ Аллахымның қалауымен маған просто мен тиктокта жоқпын. И ол кезде вообще болмағам. Қазір бір парақшам бар, үйті дамымайған. Тиктокта да жоқпын, ютубта да жоқпын. Бірақ именно сол жақтан мені іздейді, сөйтсем елдерін өздеріне салып, анандай бар ғой, звук қылып алады, үстінен өз несін салады. И жаңағыда көп қыздар кеткен екен. WhatsApp-тың статустарында жүреді екен мен. Андай пабликтер, мен оны білмеймін шығар. Мен я живу своей жизнью. Ойбай келді ма деп жаңағы Құдайға шүкір деп қойып жүрмін да енді. Сөйтсем мына жақтан жазады ғой: Алия, сен ана қалада популярны, сен мына қалада. Я говорю, ойбай, мен ештеңе істемедім деймін ғой жаңағы. Соны енді айтайын деп жатқаным, осы мұғжизаның бәрі, бұл действительно мен үшін мұғжиза, бұл для меня чудо, потому что я ничего не сделала. Дәл қазір тіпті сіздің қонағыңыз болу үшін де осылай бірінші подкасттарыма келіңізші деудің өзіне де мен дым жасамадым. И менің бір күшті бір тақуалығым артып, бір вау дейтіндей бірдеңем жоқ та. То есть я обычная, простая, определенный багаж күнәм бар, определенный багаж тупостем бар деген сияқты обычный қазақтың қызымын да. Но соған қарамастан Аллахым өзі бір дәреже беріп қойды, өзі бір признание беріп қойды. И соның негізі сол жерде жазған дұғамда да. И мен ойлаймын, я настолько там была искренне. Аллахым просто айтты: окей, тебе можно. Тебе можно. Тебе можно быть популярной. Тебе можно, чтобы тебя признавали люди. Потому что мен айттым, мен бас тартам. Анан жақсы көріп өліп бара жатырмын. Бірақ мен айттым, мен бас тартам. Я сдаюсь, Аллах. Я сдаюсь. И Аллахым действительно сол менің полный андай берілген халімді көрді, сезді. Я была абсолютно искренне. Я действительно бүйтіп ысырып қойдым инстаграмды. Но Аллахым жоқ деді. Действительно енді Айнұр Тұрсынбаева әлі жеткен жоқ мен. Бірақ Құдай қаласа деп отырмын деп. Но сол периодта действительно сол 2 жыл бұрын қатты популярны болғаным, әлі күнге шейін соның несімен келе жатырмын, былайша айтқанда. То есть асыра бір керемет ештеңке жасаған жоқпын. Айтып отырмын ғой, тіпті вот андай планомерно былай жасайды ғой, енді істейді ғой былай. Сені жұлдыз қыламыз, жаңағыда популярны етеміз, сен ақша табасың. Мен дым жасамадым да. Наоборот, анти болды да, бәрі против. Беспонтовая картинка жаңағыдай. Әдемі абсолютно орда айғалап отырмын деген сияқты. То есть, но басқа семайтын нәрсе мен сол кезде түсіндім. Дұға Аллахыма ничего не стоит. Вообще ничего не стоит. Мүмкін бұл жердегі маңызды нәрсе шынайылық шығар. Алланың алдында шынайы болдыңыз, и оқырмандардың алдында шынайылық. Однозначно. Но оқырманнан бұрын я была честна именно дұғамда. И поэтому менде бұл теңдессіз дұғалардың қатарына осы мен үшін
кіретін дұғалар осы болады, потому что я прям помню свое состояние. Я прям прям әр нәрсемді айтып шықтым да мен. Аллахым, бұлар маған маңыздырақ. Потому что Аллахым, я хочу и здесь быть счастливой. И тек бұл емес, ана жақта да бақытты болғым келеді деп, жаңағы қадап и айтып отырмын ғой, Аллахым, бұл жерде видите, маған популярность бер, мені бүйтші, мені сүйтші демедім мен. Былай ғой, негізі бір қыздарға лайфхак болсын, жандарым, сол сіздер бірдеңке сұрайтын кезде 2 жауапқа дайын болыңыздаршы. Вот прям это очень важно. 2 жауап. Біз всегда үнемі бірақ қана жауапқа дайын боламыз. Например, су берші десең, я дегенге, да? Ақша берші десең, мә дегенге дайын боламыз, да? Жоқ. И в этом заключается очень большая мудрость. Сіздер я деген жауапқа да дайын болсаңыздар, конечно, нам хочется. Енді сұрап тұрғаннан кейін біз қалап тұрмыз ғой, алғымыз келіп тұр. Но жоқ деген ответке де дайын болсақ, екеумізбен, айналамыздағы жақындарымызбен, туған туыс бауырларымызбен, жалпы адамзатпен проблем болмайды. Егер де біз адамға мүмкіншілік берсек, өз тарапынан любой жауап бере алатындай, я или жоқ. Например, сіз менен бірдеңке сұрасаңыз, мен сізден бірдеңке сұрасам, сіз я или жоқ деген жауапқа так же, как и я, имеете право. А біз қайтеміз? Тек я дейміз. Мен қалауым болса екен деп тұрамыз да. Или мүмкін ол жоқ та болуы мүмкін. Анаға бармай қояқшы, я дегенде жаңағыдай жоқ, бармаймыз деген сияқтыға да дайын болуымыз мүмкін. Но бұл жерде именно біз 2 жауапқа дайын болсақ, бізде разочарование болмайды. Бізде сосын ол адама бір сұрағанда не вот соншама деген нәрсе болмайды. Іште андай деген опять-таки болмайды. Түсініп тұрсыз ба? То есть бұл жерде мен Құдайға да сондай позициямен барыңдаршы деймін. То есть Құдай тағаладан сұраған кезде, Аллахым, берсең де разымын, бермесең де разымын деп айтыңыздаршы. И действительно ішкі халді я деген жауапқа да дайындап, и жоқ деген жауапқа да дайындау керек. Негізі бағана сіз тағы да сұрадыңыз ғой, сізге сұрақ қойдырғызбай қойдым ба? Жоқ, маған ұнап тұр қатты айтыңыз. Мен смиренность деген сөзді қатты жақсы көремін. Бойынсынушылық. Қазір оны орысша айтып, сосын түсіндіріп беремін не екен. Смиренность — это 2 сөзден тұрады. С миром и с благодарностью в душе. Вот смиренный түрде біз с миром деген сөз тыныштықпен, с благодарностью, рахметімізбен ішімізде любой нәрсені қабылдасақ, бізде никаких разочарований, никаких претензий, никаких обид ни на кого, в том числе и на Аллаха болмайды. То есть смиренность деген нәрсені біз өзімізде оятайықшы. Соны тәрбиелейікші. Осын қалай оятамыз? Давайте бірнеше этаптарын айтып кетеміз. Хорошо, оны мен уже айтып кеттім. Смиренностьтің ең үлкені жаңағыдай мүмкіншілік беру. Я и жоқ деген жауапқа дайын болу. То есть қараңыз, мен мысалы үшін бір дұға айтып жатырмын, Аллахымнан. Айта салайыншы мақы. Осы жақында осы Америкадан көшкенде біраз сынақтар болды басымда. Кәдімгідей, енді ан жаққа көшу де оңай болған жоқ, бер жаққа көшіп келу де оңай болған жоқ на самом деле. Енді түрлі жерден бола бастады. Вот шын айтам, какие сферы жизни бар, барлығынан сынақтарым келді. Бірақ енді мен негізінде бұл жерде тоже маңызды нәрсе. Менің өмірімде сынақ жоқ, менің өмірімде сабақтар бар. И вот сол сабақтар келді. Бірақ енді бәрі түсіну үшін сынақтар деп айта берейін. Енді общий популярный сөзбен. Былай ғой, мектеп 1 сентябрьін бітпейді ғой, балаларын ешкім дұрыс мектепке бере алмаймын. Әйтеуір бір ұзап кетті, 2-3 апталап ол джетлаг деген, акклиматизация деген нәрселер бар. Джетлаг деген жаңағы часовой пояс әртүрлі жерлерден келіп келгенде, мысалы үшін Америка мен біздің арамыз почти 10 сағаттан асады. И 10 сағат, то есть бір жақта күн болғанда, ол жақта түн да. И келіп ана организм дұрысталу үшін уақыт керек, соны джетлаг деп айтады. Джетлаг бар, акклиматизация деген бар. Акклиматизация деген сөз менің енді организм о жақтың ауасына, о жақтың суына, о жақтың табиғатына, климатына үйреніп қалған, енді мында келгенде оған үйрену керек. Ол өзі непростой процесс да, жалпы бәрі күшті болса да. Ол бар, еще ауыра бастадым жаңағыдай физически.
кәдімгідей суық тиіп басқасы бар деген сияқты. Енді организм же перестраивается жаңа. Одан бір кезде мама жан что-то меня не понимает. Неяқта мектептен бір қиындықтар. Одан жақын деген сағынып келген подружкамен бірдеңкелер болып жатыр. На жақта интрига, өсек бірдеңкелер болып жатыр. Короче, басқа жақтан. На жақтан жақсы көріп тиген баймен проблема болып жатыр ғой. В общем, барлық жақтан жанталап жатыр. прям талап жатыр ғой, шын айтам. И у меня андай ғой, көзім бақырайып, я говорю, что вообще происходит деймін да, мен өзім еліме келдім, жұртыма келдім, уф, наконец-то Алматыма ай деп жатсам, не болып кетті деймін да, мына мені. Успокойтесь деп. Иә. Мама жанымды сонша сағынып. То есть сағынып жеткен адамдарымнан бірдеңелер шығып жатыр да. Маған ұнамайтын. Какие-то недопонимания, какие-то бірдеңке, короче, көп болып. И еще бір мезетте жан жақтан ғой. И сол сәтте меня прям перестали... Я перестала кого-то понимать, и меня перестали люди понимать. Сол ғой енді проблемам бас. Содан у меня опять был диалог с Аллахом. Вернее, монолог с Аллахом. Соны айттым, Аллахым, менде қазір білім жетпей жатыр, иманым жетпей жатыр, бір опытым жетпей жатыр, бір даналығым жетпей жатыр. Мына болып жатқан ситуацияны түсіну үшін. Причем разный. Но я абсолютно уверена на 1,000,000%, что бұл жақсылыққа. Я просто өзімнің ограниченный болғандықтан мен түсінбей жатырмын, да? Я не обижена Аллахом, ты же знаешь. То есть ішімде менде ыза, реніш деген жоқ. Плюс мен ешкімге звондап деп жатқан мен жоқ. Давай вот это представь. Ешкімге, вот вы не поверите, но Аллахым всех ко мне посылал. Өздері звондайды, өздері шай ішек, өздері сөйлесек. Ешкімге, и мне приходилось объяснять что-то. Ну, мынандай жағдай болады, мынандай деген сияқты. Енді они понимают, что у меня что-то в жизни. Енді ол кісілерде жандарыма өтер жақсылығын айтып, бір жәрдем болсын, поддержка болсын деп жатыр ғой енді, бірақ мен өзім ешкімге за поддержкой, ешкімге бір сен мені бір түсінші, осы жерді бүйтші деп жатқан жоқпын. То есть у меня абсолютно, то есть мне Аллахыма достаточно болып тұр. Одного Аллаха мне достаточно болып тұр. То есть бір Алланың өзі маған жеткілікті болып тұр, да? И я Аллахыма айтам. Аллахым, я не понимаю. Ты же видишь, что нет у меня сейчас ресурса это понимать. Жоқ түсінбеймін. Как примерно екінші класстағы бала 10 классының программасын түсінбейді, примерно сондай болып. Но я знаю, что мен оны түсінемін. Оған уақыт керек. И я знаю, что сенен артықпын ешкім шешпейді. Я даже разбираться не буду, деймін да. Вот прям я даже разбираться не буду. Мен ешкім алдында ақталмайым да, ештеңке айтпаймын да. Нет, сұрағанға жауап беріп жатырмын, түсіндіріп жатырмын. Потому что олар түсінбей жатыр ғой, оларға история басқаша, әркімдікі әртүрлі сұрақтар ғой, әркім по-разному принимает, да? Мен түсіндіріп жатырмын, но өздігімнен барып деген жоқ. И ішімде бір осылардай бір зачем я приехала, блин, деп жатқан тоже жоқ. То есть ішім алай-дүлей болып жатқан жоқ. Конечно, мне это не нравится. Көзімнен жас шығып жатыр. Аллахым видит, что мне больно. Аллахым видит, что это мне не нравится, неприятно. Көздер жылайды, жүректер ауырады, бірақ Алла қарсы сөз айтылмайды. Мүлдем. Пайғамбарымыздың сөзі. Мүлдем, альхамдулилля. Мүлдем. Мало того, мен Аллахым айтып жатырмын. Аллахым, я тебе доверяю. Никто, кроме тебя, меня не любит, как ты. Никто, кроме тебя, обо мне не думает, как ты. Никто, как ты, менің жағдайымды жасамайды. Мен білем оны. И мына болып жатқан жағдай 100% я знаю, ол мені өсіру үшін. Ол маған бір күшті бір сабақ болу үшін. Мені ментально, духовно, личностный ростыма бір үлкен әсерін тигізетін нәрселер болып жатыр. С разных сторон. Еще одновременно ғой бәрі. Я знаю дедом, и я это принимаю. Я принимаю, я знаю, что сен, именно сен, көркем түрде бәрін шешіп бересің. Я знаю, что просто нужно время. Мен қазір дайын емеспін шешіміне. Я просто готова ждать. И осы жерде мен қадап айтқым келді, жандарым, сол қазір өмірлеріңізде бір қиын сәттер, атаңызбен, анаңызбен, жаңағыдай енеңізбен, күйеуіңізбен, бала-шағамен, байлықпен, қарызбен, адам жұртпен, білмеймін, имандарыңызбен қандай проблем болмасын, сіздерге прям деп тұрған проблем болмасын, осы жерде осы сезімде болыңыздар деп осы үшін айтып жатыр. Смиренность. Қазақша, честно білмеймін қалай дұрыс болады.
бойсуну это, мне кажется, покорность. М, А я прям смиренность говорю. Поэтому мен бұның қазақшасын білмеймін, орысша енді сіздер мені түсінеді деймін, жаңағы екі переводын жасадым ғой, сол маңызды. Ол аты қалай екен, қазақша орысша это не так важно. Важно, как вы это прочувствуете. Вот менің ішімдегі болған сезім, ол спокойствие, мир, салям. То есть ішімде у меня был покой. Жүрек жылаватыр, көздерім жылаватыр, маған ұнамай жатыр. Но Құдайға, адамдарға, тағдырыма ыза жоқ. Вот соны түсіндіргім келіп тұр. То есть у меня внутри спокойно. Нравится ли мне все это? Нет. Хочу ли я все это? Нет. К этому ли я стремилась? Нет. Но я про состояние внутри. иә Тыныштық. Тыныштық. Ол бір. То есть 50%, то есть 100%-дің бір жаны тыныштық болу керек. А екінші жаны благодарность, то есть шүкіршілік, рахмет сезім. Мен Аллахыма айтып жатырмын, Аллахым, я благодарна. Нравится ли мне твои уроки? Нет. Но я благодарна. Я благодарна, потому что бұның артында үлкен нәрселер жатқан, я 1,000,000% уверена, да? Ол мені Аллахым бір әдемі нәрсеге алып келе жатыр, үйретіп жатыр. Это мой личностный рост. иә Түсінбей жатырмын? Да. То есть мен признаюсь, жаңа белый флаг, қой тура қағбада тұрған сияқты белый флаг, я сдаюсь, екі қолым наверху, и айтып тұрмын, Аллахым, я ничего не могу сделать. Мен қолымнан келген жасап жатырмын, не получается, мен түсіндіріп жатырмын, түсінбей жатыр. Окей. То есть, когда погода сияқты, да мен ештеңе істей алмаймын ғой погодаға. Ұнасын, ұнамасын, я маған жаңбырлы погода асыра ұнамайды, маған не нравится солнечный. Но я же, не буду ругаться с Аллахом. Или аспанға тас лақтырып, неге жаңбыр жауып отыр демеймін ғой енді. Сол сияқты, да? То есть, окей, я признаюсь. Нравится ли мне это? Ну, я не в восторге. Да? Но не істеймін. Аллахыма айтам, я жду от тебя только хорошее. Аллахым да айтады, ол еще Құранмен негізделген, да? Аят бар. Ждите, примерный смысл. Ждите от Аллаха только хорошее дейді. Аллахымнан тек қана жақсылық күтіңдер дейді. Вот сол негізделген соған. Екінші нәрсе бар. Мен айттым, Аллахым, сен ешқашан мен өмірімнен бірдеңке алып қойып, одан да күшті нәрсе болмаған кездерің болмаған. То есть, если ты у меня что-то забираешь, я знаю, я просто уверена, я жду, что будет что-то еще лучше, грандиознее. Былайша айтқанда ана бір балапан жүгіріп жүр, например, тапшкесі тесіліп қалған. Тапшкесін алып қойып жатқанда, менікі, бермеймін, о, мен аяқ киемін деп жатқандай сезім, да? Но мына жақта оның қолының артында жаңа әдемі аяқ киім тұр, да? Тура сол сияқты. Бірақ бізге алып жатқан сәт ұнамайды, да? Нам не нравится, когда нас забирают. Но Аллахым же хочет дать что-то новое. Сен оны бермей, сонымен айырылмай, саған новый келмейді. То есть, мына стаканның ішінде, мысалы үшін, қазір су болса, бұл су ішіліп қойып или төгіліп барып ішіне басқа нәрсе құйылады, да? Шай болсын, кофе болсын, білмеймін, сок болсын. Но бұның ішінде суға толы болса, оның ішіне ештеңе құйылмайды. Сондай сәт. То есть, бірдеңке замена. И ол да Аллахымның Құранға негізделген сөзі, да? Аллахым айтады Құранда, если Аллахым что-то у вас забирает, то исключительно дать что-то лучшее дейді. А біз сол сәтке шыдамаймыз ғой. Сол сәтте біз за что деген сұрақтар кетеді. Бұл негізінде мынандай да әпке, құл мен Алланың Раббысының арасындағы байланысқа неге байланысты? Қарым-қатынас байланысына Алламен. Мысалға бізде көбінесе адамдар неге үнемі Алла тағаланың иманы әлсіреп кетті, немесе бір жағдайлар келген кезде басқа психолог болсын, коуч болсын, адамдар іздеп кетеді да. Бірінші Алламен қарым-қатынасын реттеп алмайды. Неге? Өйткені адамдар, мысалға, мен сізбен арамыздағы байланысты реттеуге үнемі тырысып отырамын, мысалға. Немесе мен анаммен байланыс болса, анама не ұнайтынын білемін. Анаммен мен бұдан да жақын болу үшін сөйлесуім керек, онымен шопингке шығуым керек, екеуміз бір спаға баруымыз керек, екеуміз сөйлесуіміз керек, оған мен ішімдегін ақтаруым керек, ол маған айту керек, сөйтіп арамызда мықты байланыс орнайды. Алыс-беріс болады. Ал бірақта көп жағдайда адамдар неге Алла тағаламен алыстығын сезінеді, өткен құлмен өзімен Алланың арасындағы алыс-беріс жоқ. Только беріс. Тек қана бер дейді маған. Мысалы, Аллахым сен маған осындай кезде, бізде көбінесе сынақтардан кейін де сабақ алу жоқ та. Немесе Алла тағаладан көп нәрсе алғаннан кейін, оны айтып бір примерно да есептемейді.
Алла маған мынаны берді ғой деген сияқты. Мынаны алды ғой, мынаны бермеді ғой, мынаны үйтпеді ғой, бүйтпеді ғой. Бұл негізі андай бір ренжіп жүрген адамға, мысалға бүйтіп алатын болсақ, ренжіп жүрген адамға тұрасың да, бір нәрсеге ренжисің ба, артынша 1000 нәрсеге реніш пайда болады. Ол маған еще хабарласпай кетті, ол маған еще сөйлемей кетті, ол еще маған үйтіп кетті, бүйтіп кетті. Минусқа минус қосыла береді. Тура сол сияқты адам мен Алланың арасында сондай нәрсе болады да. Алла маған осы сынақты беріп еді, артынша еще мынаны берді, сосын мынаны берді. Көбінесе фокусқа да байланысты сияқты. 100%. Фокус тек қана жаман нәрседе болса, минуста болса, ол азая береді шынымен де. Мен былай айтар едім, фокус это как очки. Сен көзіңе жасыл очки кисең, бәрін жасыл түсте көре бастайсың да. То есть все подсвечивается зеленым. Но если сен көзіңе қара очки кисең, бәрі қаралау болып көрінеді да. Вот то же самое. Сіз айтып отырсыз ғой, бір минусты көрдің ба, бірінкеге обидеться еттің ба, ол уже киіп алды да очкиді. И поэтому бүкіл нәрсе көріне бастады да. Это фокус. Негізі фокус деген, мен еще былай айтар едім, қап қараңғы жердегі шахтерский лампочканы білесіз ба, маңдайында жанып тұрады ғой. Вот шахтерлар шахтаға түскенде маңдайында фонарик бар. Басын қай жаққа бұрмайды, сол фонарик бірге бұрылады, и сол көрсетеді. Мына жаққа бұрса мынаны көрсетеді, мына жаққа бұрса мынаны, алдына бұрса алдына. Вот фокус это фонарик маңдайдағы. А біздің өміріміз это сол шахта, қараңғы. И вот этот фонарик нам показывает, если мен бір сәл былай қарай кетейінші, қыздар бар ғой жаңағыдай, я әкеме ренжулімін, анама ренжулімін, ата-ана, родители, обида на родителей, детская травма деген бір мода болып кетті бізде. Соны қыздарға айтамын ғой, жандарым ау, мен ата-анама өте разымын, барлық берген үшін, бірақ ең бастысы бермегендері үшін разымын. Именно бермегені мені осындай қылды деймін да. Біз ана бергенде итке, кто тебе сказал дедім да. Берсе бит қалады немесе, кто тебе сказал? Где гарантия? Ол бір ма? Енді осы жерде сол айтып жатырмын да, жандарым ау, менің ата-аналарым бір періште, менің аталарым идеальный болғандықтан мен оларға разы емеспін. Не в этом дело. То есть олар сендердің ата-аналарың бір күштірек емес, средний статистический советский ата-аналар. Жоқ, олар жақсы, я ничего против не имею. Но я в целом деймін да, енді мен мына фонаригіммен олардың бергеніне, олардың қаншалықты маған қызмет жасағаны, мен осындай тұлға болып өсуіме, оқытты, тамақ, басқасы бар, ауырғанда деген сияқты қолынан жетеді мектепке апарғаны бар. Осының барлығына бетіп мен фокус беріп тұрмын ғой. Но дедім, мен қазір осы фонаригімді мына нәрседен мына жақ қарай бұрыншы, не бермеді маған, не істемеді маған десем, сендердің қатарында мен де отырадым. Детская травма деп. Қашан отыра береміз детская травма деп. Сен үлкен қызсың ғой уже деймін да. Сен уже біреудің ата-анасың. Мен кезінде стиралка жоқ болғанда мен қолмен жуған, бірақ стиралка бар, бірақ бәрі қолмен жуам деп отырған жоқ қой ешкім. То есть эволюциямен бірге жаңағыдай біздің технологияның эволюциясымен ол да қазір қолданып жатыр. Жоқ, мен мамамдарда ондай болмаған, енді менде ондай болмайды деп отырған жоқ қой ешкім. То есть технология жағынан келгенде бәріміз дамимыз. Жақсылыққа барамыз. А именно сол, мамам ұрған кезінде, папам биткен маған деп, анан қадалып әлі өспей жатырық да. То есть өсу басқа жақтан болады, мына жақтан болмай жатыр. Соны айтып жатқаным, мен де фонаригімді, жаңағы ол фокус, фонаригімді жақсы емес жаққа мен де табам. Папама да ренішті табам, анама да претензия табам. Мен де өкпелеп бір жерім шелек болып жаңағыдай бүйтіп отыратын ем. Маған не додали, меня не доучили деп. Қанша уақытында жылымды сарп етіп, сосыған? Конечно. Сосын жаным, ну хорошо, мүмкін, әркімдің тағдыры әртүрлі, но мүмкін, қиын болған шығар. Но жаным, сенің бүгінгі осындай тұлға болуыңа именно сондай тағдыр керек еді. Сондай нәрсең бәрі керек еді. Мысалы үшін бүгін мен сізге қонаққа келуім үшін мен определенный бір жолды өтіп шықтым ғой. Мен үйде отырып, Малика, мен дайынмын деген жоқпын ғой. Дұрыс па? То есть киініп алып мен үйде отырған жоқ. Мен шықтым ғой. Мен бір әрекетін жасадым ғой, осы жерге, осы орындыққа отыру үшін. То есть физически я же что-то сделала, чтобы быть здесь у вас. Құр киініп, құр Малика, мен я согласна деу недостаточно. Сол сияқты менде детский травма бар, әкем биткен, әкем. Сен бір әрекет жасаса, енді содан шығу үшін. Сен әрекет істейсей содан шығу үшін. Сосын, сіз әдемі айтып жатсыз ғой, жаңағы Құдаймен қарым-қатынас. Кейде
бізге басқа адамдар сол фонаригімен көруге кішкене помогает. Иә, өте дұрыс айтасыз. Иә, например, сіздің подкастыңыз қазір сізге келген қонақтар осы тыңдап жатқан қыздарға оказывается деген сияқты болады да. Сонда оказывается біз бір-бірімізге себеп та бола аламыз. Құдайға жақындауға, бір мейірімдерін Аллахымның көруіне, көрмей жатқан. Иә. Оған еще дәлел, помните, ана бір қиса бар ғой, бір история. Бір ғұламаға, по-моему, могу ошибаться, но бір ғұламаға бір әйел келеді, мен ажырастырыңыз. Менің күйеуім деген андай-мындай, в общем, мен ажырасам. Айтады, окей, енді ана кісі бүйтіп тұр ғой, енді ажырасам, окей дейді. Бірақ сен дейді, бір менің немді орында дейді, просьбамды. Сосын келесің, соны орындап, сонымен бірге келесің, сосын мен сені ажырастырамын дейді. Окей дейді. Ол қандай просьба жарайды, мен істеймін дейді. Окей. Сен маған нан пісіріп алып кел дейді. Бірақ нанның бүкіл ингредиент, тіпті суынан бастап, оннан бастап, сен әйелдерден аласың. Және не үшін ол әйелден алып жатқанын сен түсіндіресің. Әр қайсына, то есть просто ұн бере тұршы, нан бере тұршы, су бере тұршы демейсің. Тіпті жаңағы тостағына сен соқтан аласың дейді. То есть бүкіл весь жаңағы ингредиент процессын бәрін солай істеп, бірақ әр қайсына түсіндіресің жеке-жеке. Ну ладно, что тут такого дейді. Барады, сөйтіп шынымен бірінші соседкасына, подружкасына тоқылдайды, айтады, в общем, не ғой, маған нан пісіру керек. Бірақ, в общем, осы менде ешқандай нәрсе жоқ. Е табағым жоқ, е суым жоқ. В общем, сен әр қайсынан бір-бір ингредиент аласың деді ғой. Сен, в общем, маған табақ бере тұр. Айтады, үйден бар емес. Жоқ, понимаешь, деп жаңағы анам бәрін айтып береді. Мен хочу развестись, потому что он такой, потому что маған бүйтіп айтты, мен имамға бардым, ол бүйтеді, ана сөйдеді. В общем, мен ондай еркекпен тұра алмаймын деп айтады ғой. И маған нужен развод. Сол үшін маған табақ керек деп. Иә, соны қадайды ғой, маған табағыңды бер болды. Короче, примерно, иә. Сосын ана қыз айтады, ну ладно, дейді, мақұл еме, табағын рас так надо. Екіншісіне тоқылды. Опять енді оны сұрайды ғой, мысалы. Енді опять анам басына. Не ғой, в общем, короче, мен, в общем, имамға барғам, потому что мой муж такой, ана, деп қайтан бәрін айтып береді. Окей деп онын алады, анадан суын алады, анадан дрожжын алады, анадан бүйтеді, сөйтеді. В общем, соңғысында, в общем, келеді піскен нанымен имамға. Имамға келеді жаңағы ғұламаға. Сөйтіп нан береді да, я не хочу разводиться дейді да. Соң кісі айтады, не болып қалды? Айтады, ну, пока я вот это все собирала ингредиенты, әр қызға барып тоқылдатқанда, они мне рассказывали свою историю. Олардың күйеуімен қалай екенін түсін. Я поняла, оказывается, что мен күйеуім, оказывается, лучше многих мужчин дейді. Оказывается, как бы деген сияқты, то есть ол әйелдер не істеді? Они подсветили по-другому. Түсініп тұрсыз ба? Поэтому біз бір-бірімізге негізі можем помочь. Енді аздан кешкен жүріңдер демеймін, бірақ подсветить осындай подкасттар, жаңағыдай дұғалар, жаңағыдай әдемі әңгімелер, они могут. Например, өзімде консультация жасаймын ғой, маған қыздар келеді, они всегда примерно бір отзыв айтады сразу. Аля ханым, а что, все так просто, что ли, дейді да? Я говорю, да, потому что ты туда смотришь, надо вот сюда смотреть. Да? То есть мен, по сути, не істеймін. Аллахтың қалауымен айтамын, не туда смотришь, вот сюда посмотришь. Вот это нет. Я говорю, нет, анау болу үшін мына жаққа қарау керек деген сияқты, это подсвечивание. Мен оларға иман бермеймін, жүрекке тыныштық бермеймін, өмірлерін бәрі дұрыстап бермеймін, ішетін байын ішпейтін қылып жібермеймін, изменщик байын изменять етпейтіндей қылып жібермеймін. Но она видит мир уже по-другому. Плюс она понимает, что она, қазір осыны түсінгеннен Аллахыма жақындайды екен. И жизнь-то с Аллахом легче. Құдай мен шын искренне, енді өзімде 20 жыл бойы былайша айтқанда, примерно, я Құдай бар деп өмір сүрдік қой, бірақ примерно қибла не, Құран не, азан не, маған все одно и то же было. Вообще не понимала, что это такое. Как это вообще деген? Ну да, я, в принципе, мусульманка деп, ауызбен ғана мұсылман болып жүрдік қой енді. Но я просто знаю, что у меня она до нашей эры, после нашей эры сияқты исламды қабылдағаннан кейін, я поняла, что с исламом, с Аллахом жить в разы легче, оңай. Сынақ болмайды деген әңгіме жоқ, конечно. То есть сабақтар келеді. Стресс аз болады, депрессия аз болады. Күйдің пістім аз болады, Алламен. Аз болғанда ты видишь это по-другому. И ты понимаешь, что тебя любят. Біздің бұл өмірдегі проблемамыз неде, Маликуш? Нас недолюбили, бізге внимание бермей қойды, анандай махаббаттың төңірегінде ғой, примерно.
Байыңмен де проблема махаббат аздықтан, мамаңмен де проблема махаббат аздықтан, папаңа да претензия махаббат аздықтан, там, то что еще, где может, везде махаббат аздықтан. Но когда ты знаешь, что тебя любят, Маликуш, просто так, бойың ұзын ба, қысқа ма, весің көп па, аз ба, ақсың ба, қарасың ба, қазақсың ба, орыссың ба, на то пошло, орамалың бар ма, жоқ па, көзің қисық па, бұтың талтақ па, это вообще не важно, тебя Аллах любит просто так, но сен орамал киіп, намаз оқып, көп дұғалар айтып, Құдайға жақындай аласың, одан да. И оның деген махаббаты да одан да саған артады. Сен бүйтіп қиналып емес, легко, жеңіл көп нәрсеге жете аласың. Это по милости Аллаха. Айтып отырмын ғой, қиналғанда бәріміз сұраймыз, жалынып жалпайып. Баламыз ауырып қалса, байымызбен бір бәле болып қалса, мамамыздың бір не болып қалса, бәріміз ол кезде жалынбайтын, дұға сұрамайтын адам жоқ. Бәрі де оқымайтын тахаджуд оқып кетеді ол кезде. Жоқ, шын ғой, намаз оқымайтын адам намаз оқып кетеді. Но как же прекрасно, когда сенде все хорошо, и ты говоришь: так люблю тебя, так классно, Аллах. Я так рада, я это все вижу, я это чувствую. Рахмет, Аллах. И Аллахом говорит: ей можно. Вот ей можно уже. Можно и побольше денег, побольше любви. Оның бір жері шелек болып, аузбилях сияқты тәкаппарланбайды бұл. Бұл шүкір айта алады, бұл көре алады, бұл рахмет айта алады. Значит, ей можно дейді. Негізі біз өмірде көп нәрсеге жете алмайтынымыз рахмет айта алмағанымыздан. Рахмет мы с людьми, потому что Аллах айтады: кто не благодарен с людьми, тот не благодарен с Аллахом дейді. То есть мен сізге, Малика, бүгінгі болған осы шараға, осы әдемі әңгімеге рахмет айтпасам, мен құр Аллахқа шүкір айтқанмен, Аллах айтады: а Малика? Енді ол Маликаның да қалауы болды ғой. Малика же создала эти условия. Деп мен мысалы үшін сізге де осы рахметін айтсам, Аллахқа да вот это идеально. Түсініп тұрсыз ба? Поэтому фокус это важно. Плюс фокус, оны мен лейкадағы су деп айта алатын. Лейка бар ғой, баяғыда біз ана кішкентай кезімізде лейкамен бүйтіп су құятын едік қой гүлдерге. Вот тура сол. Сенің қолындағы су, ол екі ағаш бар дейік, или екі гүл бар дейік үйде. Огород өсіп тұрсын, не важно. Сен қайсына су құясың, сол өседі. Негативқа су құясың ба, сол өседі. Позитивқа су құясың ба, сол өседі. Поэтому это в наших руках, какая будет у нас жизнь. Бәрі жаман, андай дедім ба, пожалуйста. Сосын мынандай ғой, очень важно. Біз не туралы көп ойлаймыз, не туралы көп айтамыз, Аллахыма ол дұға сияқты болып қабылданады. Все плохо, байым сондай, мамам андай, ақша жоқ, қарыз, Қазақстан деген андай, ел деген андай, жұртқа нельзя доверять. Аллахым говорит: қабыл болды, окей. Умножить дейді болды. А если мы говорим: как классно, как красиво, блин, деп ішімізде мәзіп, Аллахымызға шүкір айтып, ел жұртқа рахметін айтса, айтады, ну, примерно, ой, енді я утрирую, но в целом, осақ па не сен, осыған да сен рахмет айтып жатсың, я тебе сейчас покажу, неге рахмет айту керек деп, ол көбейеді, не образно түсіндіріп жатырмын, да? Поэтому біз не нәрсеге, көп жағдайда не нәрсені ойлаймыз, біз соны айтамыз. Бағана подкасттың басында айттық, иә? Ауыздан шыққан сөз ол дұға. Если мы постоянно жалуемся, поверьте, потом не удивляйтесь. Почему у меня жизнь в попе? Ну, потому что ты туда целенаправленно и направлялась. Поэтому, если біз қай жақ қарай бұрыламыз, эмоция, мысалы үшін, көп қыздар айтады: ну, менде сондай эмоция. Я, эмоция Аллахтан келеді. Но что тебе с этим делать, тебе решать. Я біз ашуланбай тұра алмаймыз. Пайғамбарымыз да саллаллаху алейхи ва саллям ашуланған. Оған да көп нәрсе ұнамай қалған. Но ол деп ары қарай негатив етіп жүрген жоқ қой. Он что сделал? Ашуланды, но ашуды да басқара алды. Сол бір сезімдер келген кезде, что с этим делать, нам решать. Жаңағыдай, мына фокус сияқты, қай гүлге су құям? Не нәрсені өсіргім келеді? Пожалуйста. Сосын бағана айттым ғой, исламды қабылдағаннан кейін көп сөйлейді: вот все, я платочек одела, намаз начала читать, енді у меня не будет сынақтар. Но оған Аллахым да әдемі айтады ғой. Маған жандай, не дейді Құдай, маған бойсындыңдар, иманға келдіңдер деп, енді сынақ болмайды деп ойлап қалмаңдар дейді да. Но тағы да сіз айтпақшы, с Аллахом намного все легче.
сенде депрессия деген сияқты нәрсе, түңілу, өмір сүргің келмейді, өмірдің бәрі осындай, адамдың бәрі мынандай деген болмайды. И самое интересное, сенің фокусың жақсыда болса, сені действительно жақсы адамдар көп болады. Мен мысалы үшін Америкада көшер алдында енді тоже дұға айттым, кстати, тоже сол дұғалардың бірі. Аллахым айттым, Аллахым. Басында было страшно. Мен 4 бала. Енді ешкім күтіп тұрған жоқ. Енді айтарлықтай бір қырғынбай емеспіз енді, иә? Ладно, көре салайық деген сияқты, ес жоқ қайтып келеміз деген сияқты да. Енді страшно. Өзім, еще ең қызығы, біз 4 балам бар, күйеуім бар. Мен ақ қана ағылшынша сөйлеймін да. Привет, hello, how are you? Мен қайтады да олар примерно, короче. Менің ағылшым да бір керемет емес. Ну, я разговариваю, кішкене түсінемін, түсіндіре аламын деген сияқты. Ол уайым бар, Құдай-ау, қалай болады. И сосын риск несібесі ғой мәселесі. Ол да уайымдатады ғой енді. Ойбай, ойға барғанда қалай болады. Бәрі қымбат екен ол жақта. Өте қымбат. X5 минимум. То есть минимум 5-ке көбейтесіз, а вообще 10-ға. В среднем 7-8. Любой чашка чайыңызда 7-8 десе қымбат, наныңызда 7-8 десе қымбат деген сияқты. Любой нәрсе 7-8 десе қымбат. Арендаңызда, комуслугаңызда бәрі 7-8 десе қымбат. Иә, бізден қарағанда 7-8 десе табысыңда артады, но келген кезде равны да. Беретінің мен алатының примерно солды. Поэтому ол табыс жағынан да қатты уайымдадық. Өзімде болды бірақ сосын айттым. Аллахым, ну что я боюсь? Егер де сен менің риск несібемді Америкада, Қазақстанға жеткізіп тұрсың, что тебе проблема, что ли, мен риск несібемді Америкаға жеткізуге? Ну, что я парюсь? Все равно же это не я же зарабатываю, по сути своей, да? Аллахымнан келеді ғой бәрі. Аллахым, я тебе доверяю. Енді, кстати, жаңағы не бар ғой, Америкаға просто так бара салмайсың, оның қиындылығы именно виза алуда. Осы жерде тоже қыздарға лайфхак, тоже осылай өкінішсіз өту үшін, ішінде ыза, реніш болмау үшін айтайын, біз визаға барған кезде, виза бірінші күйеуім алды. Оның алуының алдында бәріміз дұға айттық. Күйеуіме де айттым, осылай дұға айтыңызшы, пожалуйста, деп. Мен үшін хайырлы болса, жеңілдеді. Но не только мен үшін и қазір, а на всю жизнь. Осы и соңғы өмірімізге үшін. Дінімізге, иманымызға, жалпы барлық сферамызға хайырлы болса, жеңілдеді. Күйеуім алды. Значит, альхамдулилля. Но оған бұйырды. Кейін мен бардым бөлек. Біз енді 6-ымызға, бірақ біз бөлек-бөлек бардық. Арамызда 2 апта сайын. Мен барғанда да, бүкіл нәрсен күйеуім жүгіріп жүріп, тіпті жаңа менің бар істегенім әдем болып киіп келгенім болды. Басқа дым істеген жоқ. Бүкіл өзі толтырды, тіпті жетектеп апарып, бәрін айтып түсіндіріп жаңағыдай. Мынаны бүйтесің, мынаны сөйтесің деп. Сосын енді тұрмын ғой, дым уайым жоқ та. Дым қорқыныш жоқ, дым уайым жоқ, потому что мен айтып отырмын, Аллахым, хайырлы болса ғана нәсіп ет. Я же не знаю, что меня там ждет. Мүмкін Америка деп барып, о жақта Құдай сақтасын, қызым зорланып, балам бірінкеге ұшырап, байымен ажырасып, вообще иманымды потерять, діннен шығып кетсем қайтем. Ну вот, например, я же не знаю, что меня там ждет. Өліп жатыр, ойбай, Америка, бір жаққа бару керек. Жоқ. То есть сол кезде де Аллахым айттым, Аллахым, ты знаешь, я не знаю, жеңілдет. Если для меня, для моей религии, для исхода моих дел в этой и в последней жизни хайыр болса, жеңілдет. Жоқ па, альхамдулилля. Анау кезінде сахабалар айтатын еді ғой. Бір сахаба үйлене алмай жүрді екен дейді, барып ана қызды сұрайды десе, бермей қойса, жаңағыдай. Енді қалай десе айтады деді. Енді берсе альхамдулилля, бермесе Аллаху акбар деп. Тура сол сияқты халда менде дейді. Берсе альхамдулилля, бермесе Аллаху акбар деп. То есть спокойствие бар да іште. Потому что мен Қазақстанды бір жек көріп, Қазақстан тұратын жер емес. Фу деген сияқты. Ондай менде жоқ. Я люблю свою страну. Мен өзім елімді, жерімді, алматымды, үйімді бәрін жақсы көремін. Мне все здесь нравилось. Мен именно плюс состояниедан көштім да. И это тоже очень важно. Бір жаққа ауысасыздар ма, жер аударасыздар ма, міндетті түрде плюс состояниедан ауысыңыздар. Тіпті бір үйден бір үйге көшсеңіздер, сол үйге рахметіңізді айтып, сол жерге рахметіңізді айтып, Аллахым, саған ризамын, шүкір деп тұрып басқа жақ көшу керек. Потому что дефицит состояниеда, то есть деп көшсеңіз, жаңа негатив, ан жақта да негатив болады. Ол таусылмайды. Сосын жаңағыдай, енді 4 баламыздікін алайын деп жатырық қой. Опять-таки, Аллахым, сен білесің, біз білмейміз деп тәуекелге барып, өзі бір жеңіл битіп ала қалды. Бір барғаннан ала қалды, бәріне бере салды. Айпсем 6 адам ғой. Ну, это очень сложно, на самом деле. Сразу бәріне битіп алу. Бардық, еще тағы да бір
керемет нәрселер, дұғаның да қабыл болуы, Аллахыммен де күшті қарым-қатынас жасаудың бір керемет инструмент садақа. Өмірімде жасамаған садақам, тура кетіп бара жатқан кезде садақа жасадым. Мен үшін ең үлкен суммада. Ондай суммада ешқашан жасамағам. Еще ол сумма маған керек. Өзім көшейін деп тұрмын. Өзім көшейін деп тұрмын. 4 баламен в непонятном каком направлении. Что меня там ждет, я не знаю. Маған керек. Бірақ бүйтіп суырып, қолмақты сумма өзім үшін қолмақты сумма суырдым да, айттым, Аллахым. Біз просто достарымыз болып мешіт соғып атқанбыз как раз сол период. Сол мешітке керек болып тұр. Оның алдында да бердік қой енді, бірақ сол кетіп бара жатқанда прям суырдым да, айттым, Аллахым, ты же видишь, как мне они нужны. Көріп тұрсың, мынау керек маған. Я их люблю, они мне нужны, деймін да. Бірақ я знаю, что сен мен проблема шешіп бересің. Мен қазір сенің үйіңнің, былайша айтқанда, сенің үйің соғылып жатыр ғой мешіт. Соның проблемасын шешуге берем, бірақ сен менің проблемамды шешіп бересің. Я Америкада деймін ғой, жаңа кәне саудаласып Аллахпен. То есть это прям такой диалог, да, почти. И вы не поверите, альхамдулилля, абыроймен барып, абыроймен бір жылымызды өткізіп, абыроймен қайтып келдік. Я болды моменттер, бұл бәрі ванильно, зефирно болды деп айта алмаймын. Конечно, было, но в целом было все прекрасно. Поэтому былда дұға и былда разговор с Аллахом. Поэтому менің өмірімде болып жатқан көп кереметтер исключительно дұғамен. Но тек қана бер деген нәрсемен емес та. Вот бүгінгі подкасттан шығаратын сіздердің инсайттарыңыз дұғаны тек бер емес, только сол емес, а дайте Аллаху волю. Дайте всем волю ответить, как им удобно. Адамнан сұрасаңыз да, Аллахтан сұрасаңыз да, дайте волю. Я деп жауап беруге де жоқ. И я десе альхамдулилля, жоқ десе Аллаху акбар. Болды. Никаких претензий. Никто ничего нам не обязан. Негізі осындай принциппен өмір сүру керек та. А то біз андай ғой, ой, сори. Не ғой, анандай жер мынандай обязан, мынандай жер мынандай, бізде список қой бәрі, анандай. Жоқ, сол списокті құртайықшы. Иә. Сол список бізді құртып жатыр да. Кеу деген мынандай. Ене деген мынандай. Они байғұстар не знают ол списоктың барын. Сен ойыңда не бар екенін білмейді, не могут соответствовать, а сен мына жақта тоң қайып жүрсің. Тоң қолдап. Бай деген бүйтпейді ма? Ене деген сөйтпейді ма деп. Мен осы нәрсе айтып жатқан кезіңізде мына бір оқиға есіме түсті. Біз жақында Қарияб деген жобаны аштық. Балаларға дінді үйретеміз, Құранды, жалпы дамытамыз, балалардың контентіне көштік. Баракалла. Өте қызық жағдай болды. Мен басында мешітте сабақ беріп бастаған кезде Алла Тағала дұға ететін, Раббым маған өзің осы ұстаздық жолды қайырлы етіп көрсетші деп. Өйткені біздің өмірлік этапта солай ғой, Алла Тағала бізге әр түрлі этаппен өткізеді ғой, сабақ беріп. Ең бірінші әжелерге сабақ берем. Ұмытып қалады, бір апам склерозбен ауырады, бір апам келе алмай қалады, енді Алла ғұмыр берсін, бірақ кейде қайтыс болады бір апаларым. Кәдімгі жаныма бататын сол нәрсе. Енді Құран үйреткен кезде апам жоқ өмірде. Бірақ андай нәтижесін көрмедім емес, ол кісі көбірек оқығанда ғой деген бір өкініш болатын ішінде. Кейін арадан сәл уақыт өтті де, Раббым маған ұстаздық жолды өзің әдемі қайырлы етіп көрсетші деген кезде бір 45-50-дің арасында апаларға сабақ бердім. Олардың тойдан қол босамайды. Келін түсірем, қыз ұзатам. Оларды біресе бар, біресе жоқ. Одан кейін келіншектерге сабақ бердім. Олар күйеуім кейде рұқсат бермейді, енем шақырып жатыр, үйтіп қалды. Одан кейін жас қыздарға сабақ бердім. Жұмыс істеуім керек, анау сондай. Содан Аллах Тағала бүйтіп этаппен бойынша алып келді. Ең соңында 4 жасар балалардан бастап Құран үйретіп бастадым. Сол кезде жаңағы балаларға әрбір үйретілген дұға, кәдімгі тасқа таңба етіп жазғандай саған қайтқан кезде, оны көрген кезде олардың миындағы нәрсен. Сен үйреткен нәрсенің барлығын олар кәдімгідей өмірде сразу, моментально олар амалға көшеді ғой. Соны көрген кезде мен Алла Тағала дұға еткеннен, Раббым, маған нәсіп етші, кішкентай балаларға арналған мен бір нәрсе жасап кетейін осы өмірде. Мүмкін менің балаларым бұл ісімді жалғастырады, мүмкін мүлдем басқа адамдар бұны жалғастырады, бірақ мен осы бір нәрсені бастайын деп. Содан арадан 4 жыл, 2018-де болса, енді қазір 6 жылдай уақыт өтіпті ғой. Бірақ мына жерде миыңда тұрады да, содан кейін дұғада мынандай нәрсе бар ғой. Раббым, мен саған 10 жыл бұрын айтқам, дұға еткем, 15 жыл бұрын дұға еткем, бірақ мен білем, ол обязательно болатын. Ол дұғаның срогы болмайды ғой.
машалла. срок өтіп кетті деген нәрсе болмайды. Сен қашан дұға етсең де ол бәрібір уақыты, сәті келген уақытта ол нәрсе міндетті түрде болады да. Содан Алла Тағала осы жылы бізге мына қарияпты жасауды Алла Тағала нәсіп етті. Бірақ февраль айында бастадық, ақпан айында өте қиын сынақтар болды. Оны Қытайдан шығару, дизайн, балалардың несін көңілінен шығатын нәрсе жасау. Это приложение, да? Жоқ, бұл кітап. Кітап, ойыншықтар әртүрлі. Негізі біздің подкастты 100% әйелдер көреді, оның ішінде аналар. Мен аналарға риза болатыным, үй шаруасында жасайды, балаға да қарайды, күйеуінің де разылығын алады, жеке тұлғалық дамуын да жасайды, жұмысын да істейді, бала тәрбиесімен айналысады. Плюс қандай жағдай болмасын, білім алудан ешқашан жалықпайды. Осы орайда қыздар, мен сіздерге бір керемет жаңалық айтқым келіп тұр. 2 ай бойы біз Қарияп жобасы төңірегінде ата-аналарға арналған бала тәрбиесі туралы курс жасадық. Бұл курс сіздер үшін тегін. Осы курстың себебімен сіз болып, біз болып білім алып, баламызды тұлғалық жағынан да мықты етіп дамыта аламыз, тәрбиелей аламыз деген үміттеміз. Өйткені ата-ана болғандықтан кейде қателіктер жіберіп жатамыз. Бала тәрбиесінде білмейтін нәрселеріміз өте көп екенін күннен күнге түсініп жатырмыз. Курсты тегін алудың шарттарын төмендегі сілтемеге өту арқылы біле аласыздар. Бұл бірақ менің миымда жүрген нәрсе болатын да, Ләпке. Сосын мен үнем сенетімін, Раббым, мен сенен бұны хайырлысын, бұл маған кәдімгі әдемі етіп берші деп сұрағам. Он не может быть, просто так бит-бит келе салатын нәрсе емес ол маған. Мен точно білем, бұл маған идеально әдем болып келеді деп ше. Содан Алланың қалауымен осы жақында өнімізді шығардық. И ана көрген кезде кәдімгідей көзіңе жас келеді. Өйткені әйелдер біз 9 ай баламызды құрсақта көтеріп босанамыз. Тура сол сияқты мынау біздің жобамызда тіпті мына кітаптың өзі барлығы сондай бір нәрсемен келді да. Сол кезде менде мынандай бір инсайт пайда болды дұғаға байланысты. Мен ешқашан дұғаны бір 50 жыл алдын немесе 100 жыл алдынға қоюға болмайды деген нәрсе жоқ. Дұғаны үлкен срокқа жіберу керек екен. Аллахым менің 70 жасымда маған бір қартайған шағымда маған әдем қарттық бер. Аллахым маған жастық шағымда жанып тұрған энергия, мықты нәрсе бер, талант бер, қабілет бер. Аллахым менің осындай келін түсіретін уақытымда бір маған даналық бер. Біз қазіргі уақытпен ғана, жаңағы сіз айттыңыз ғой, дүниелік материал нәрсемен ғана тоқтап қаламыз да, Алламен байланысты онша жасамаймыз. Сонда мен Алла Тағаладан үнемі дұға ететінмін, Раббым, не нәрсе берсін де маған хайырымен, жақсылығымен және берекетімен бере көр деп. Мен мына сіздің дұғаларыңызды тыңдап отырған кезде, мен өзімде жоқ нәрсені байқадым да. Өйткені маған сіздегі ұнаған нәрсе, біріншіден өте үлкен тәуекелді көрдім. Чисто тәуекел, Раббым, мен уверена, мен бәрі идеально болатын білем. Екіншіден, смиренность дедіңіз ғой жаңағыдай. Көну, не нәрсеге болса да. Үшіншіден, разылық. Мен ойлаймын, сіздегі дұғаның үлкен фундаменті осы үшеуі сияқты. Это факт. Ал енді Әлия ханым, эфирдің соңында мен үнемі келген адамдардың барлығынан сұрайын да, сіздің өміріңізде қазір 39 жассыз, 39 жасқа дейін 3 негізгі қағида бар ма? Не нәрсені сіз түйдіңіз қазіргі жасыңызда? Мүмкін 10 жылдан кейін осы подкастқа келіп отырасыз, 59 жасыңызда. Немесе 49 жасыңызда, 69 жасыңызда келесіз да, мен сол кезде де сізден сұраймын. 69 жастағы Әлия өмірден не түйді деп. Қазіргі 39 жастағы Әлия өмірден не түйді? Енді мантыдан басқа деп айтайын ба? Манты түйдім, түшпара түйдім деймін. Альхамдулилля. Енді не түйдім? Жаңағы әдемі айтып айтсыз, Маша, классно, что вы подметили, тәуекелшілік. Это самое мощное, что может быть в человеке, тәуекел. Потому что тәуекел — это абсолютный, жаңа айтып отырмын ғой, белый флаг, қол көтеру, и Аллахым любит таких рабов. Қатты жақсы көреді. Түйген дегенде, қазір тәуекелді айтып кетейін, тәуекелге қарама-қайшы келетін нәрсе ол страх, қорқыныш. Негізі страхты мен басқаша айтқанда анти-тәуекел деп атаймын да. Страх, қорқыныш ол аузубилляхтан. Аузубиллях всегда қорқыта береді. Ал тәуекел ол абсолютно басымен сүңгіп кету ғой. Былайша айтқанда кстати, әдемі бір мультик бар.
есімде жоқ қай мультик, эльфтар туралы ма бірдеңе, әйтеуір бір мультик бар, бірақ соның ол мультиктің несінде емес, бір несі бар да, бір әдем көрінісі бар, сцена такая. В общем, мына жақта жаңағыдай жер, мына жақта жер, ортасында жар, то есть получается обрыв, и ана жақтан мостты бүйтіп құлату керек та. В общем, бірақ оны арғы жақтан құлату керек. Ол екеуі мына жақта тұр, әкесі мен баласы. И басы қалай екен білмеймін, бірақ в общем ана баласы бару керек по воздуху. По воздуху жоқ ештеңке. Мына екі неден ортадан ештеңе жоқ, содан барып мына жаққа өтіп мынаны құлату керек. И сонда әкесі айтады да, сен дейді. Сенің аяғың астында қазір ауа болып тұр ғой, дым жоқ қой дейді. Бірақ сен басқан кезде сен уверенно бар екен, сен дейді. И оның белін бүйтіп байлап қояды да, өзінше, если құласам, мен сені ұстап қалам деген сияқты бүйтіп, давай сен деп, енді мұсылман болғанда бисмиллах деп айтар еді ол негізі, бірақ сол жерде сондай бір сәт болып тұр да. И ол былайынша айтқанда мынандай екеу болса, ол мына жақтан келіп бірінші қадамды бүйтіп жасап жатқан кезде бүйтіп басады да, и астынан көрінбейтін, бірақ как будто жер сияқты пайда болады. Сол табанның астында ғана. И тық деп ол тұрады. Ойлайды, работает дейді, әр қадамыңа сен дейді. И екінші қадам жетті, қайтадан тақ етіп жаңағыда жоқ ауа, бірақ ана тақ етіп, как будто бір волшебство сияқты болып жатады ғой енді былайынша айтқанда. Содан бір кезде ол бетіп жүреді да, и бір кезде пап, смотри, а я могу танцевать деп уже ауада биліп кетеді анау бүйтіп. Бірде пап, ты меня держишь дейді, да, держу деп анау айқайлайды әкесі. Айттым ғой, беліне жіп байлаған. Сөйтіп бірде пап, смотри, осталось несколько шагов деп бүйтіп қарап қалған кезде акасы жарты жолда белі босап кеткен екен да. Страховка жоқ. И он такой соны көреді, ана деп құлап атады, он айтады, вер дейді, ана бүйтіп ұстап қалады әрең. Сол кезде мына жерде вот мультик вроде, да, но такой глубокий смысл. Какой смысл? Если сен жоқ, ауа, ештеңке жоқ, но сенім бар ма, у тебя будет все. И не надо тебе страховки. Не надо тебе мамы, которые тебя поддерживают, не надо тебе мужа, который тебя поддерживает, не надо тебе никого, вообще никого и ничего не надо. Сенде Аллах бар ма, нақты тәуекел бар ма, сенім бар ма, бисмилля. Ну, конечно, ол андай тәуекелдің дейін түр-түрі бар. Андай безбашенный тәуекел тоже не надо, енді, конечно, басты қосу керек, но когда сен, например, как вот в случае Америки, у меня енді барынша біз енді сөйлесіп, анау істейтін істедік қой, телефонмен, достарымызбен, анау деген, там үй жалдау амал жасадық. Бірақ бәрібір я же не знаю, что меня там ждет. Вот соған да андай тәуекел болу керек. То есть сен әрекетін жасайсың, амалдарын жасайсың, все, что от тебя нужно было, 100% жасайсың, шама шарқын жеткенше. А дальше жаңағыдай просто воздухқа басасың ғой аяғын. Бірақ исключительно бисмиллахпен. То есть сені ешкім көрмесе де, сен ешкім поддерживать етпесе де, ты знаешь, что Аллах рядом. Он всегда рядом, он всегда с тобой. Он тебя никогда, мынандай бір сәтке де қалдырмайды, қас-қағым. Осы сенім болса, Аллахым, альхамдулилля, будет твоим самым лучшим помощником. Всегда, всю жизнь. Сосын дұға туралы тағы айтқым келеді. Негізі дұға, түйдіңіз дедіңіз ғой, енді мен түйгендерім мынандай. Дұға, размер, масштаб дұғаның определяет твой масштаб, как личность. Сен, бүгін ішсем, бүгін, извините меня, только барып соны смывать етсем, жетеді маған десем, сенің масштабың сол. Сенің масштабың стол мен унитаздың арасында ғана да. Сенің масштабың жаңа қарияп сияқты бір, мен бірінге қалдырайыншы Аллахым. Это ваш масштаб. Сен қалай ойлайсың, нені қалайсың, ол сенің масштабың. Но бұл жерде бір, біз молодец болғандықтан бір сондай масштабный болмаймыз. Молодец болғандықтан ондай күшті дұға жасамаймыз. Каждый біздің аузымызға келген дұға, басымызға келген жақсы ойлар Аллахтан. Мен соны түсінгенде, боже, мен андай еріп кеттім да, от восхищения деп айтайыншы Аллахымнан да. Когда я поняла, что если я хочу сказать астағфирулла, если у меня просто возникла мысль сказать, Аллахым, кешірші мені, ой, менде пайда болғаны, ол уже мені Аллахым кешіріп қойған екен да. И ол кешіріп қойған, но от меня нужно просто это произнести. Я сказала, субханаллах, это же... У меня нет слов, это никак не описать, это просто
в высшей деген степени. жеңілдік, иә? Да, это не деген мухжиза вообще, который меня всю жизнь окружит. Даже мысли мне Аллах, оказывается, дает, и мой выбор, открыть рот или не открывать. То есть меня, оказывается, вот, то есть Аллахым, мен родилась, менде джаннат бар. Ой, джаннатта үйім бар. Я родилась, по праву имею джаннатқа баруға. Все, мне не надо ничего делать, я по праву имею. Я, оказывается, родилась, Аллах меня уже любит. Ну вау же, ну как можно его не любить? Ну как можно им не восхищаться? Как можно не быть благодарным, Дим, да? Бізде, к сожалению, мынандай бір түсінік бар. Ол состояниеде мен де болғам, мен де айтып отырмын, өткеннен бері айтып отырсыз ғой, енді қалай, как вы такая? Ну, опять-таки опыт, да? Мен де бүйткем. Қазір я сама деген сияқты бет жеңді тұрып алып, Все решу. қазір шешерем, бүйттерем, қол аяққа, басқа, опытқа, жаңа білмеймін, ақшаға, популярностьқа, білмеймін, связьға сеніп ағасын, әке-шешеңе, байыңа біреуге тақ сеніп ағасын. И мынандай ғой, Аллахым деп жатса, қазір сен соқта тұр, если что, я свисну дейсің да, мына жақта кетесің да. То есть Аллахпен қарым-қатынас сондай да бізде. И у меня так было. А потом я стисну, уже бір жерін напрягается, деп уже ана, деп қараймын да сосын. Ты не могла по-другому? Вот зачем, извините меня, напрягать попу, когда можно не напрягать? Неге позор теп жүрсің? Согой, зачем столько всего, когда вот, Аллах айтыр, мен саған көмектесем. Я для этого здесь и есть. Ты просто мне скажи, я тебе дам, деп тұр. Подождите. Вот именно осыны мен өмірде түйдім, что не надо так. Не надо я сама. Не надо вот это вот докажу, покажу. Керек емес. Ничего не надо показывать, ничего не надо доказывать. Сен просто Аллахмен подружка болшы, мен сөйтіп айтамын. Аллахмен подружка. Сен ең жақын подружкаң Аллахым болсыншы. Сырласың да, сен жылайтын адамың да, жилеткаң да Аллах болсыншы. Конечно, это не значит, что адам бәрін бит артырындар менде Аллах бар. Нет, это, естественно, хорошее отношение. Но нужно понимать. Мен, мысалы үшін, сіз маған жазған кезде, сіз Малика ұстаз маған хабарласып, Алия, мен подкастыма келіңіз дегенде, я вам благодарна, но я не вот так вижу, а я вижу вот так, а потом вот так. То есть я понимаю, что это пришло от Аллаха через Малику ұстаз. Ну, классно же. Я вам благодарна, я благодарна всему, что происходит. И осы өмірде түйгенім тәуекел, без никакой-либо поддержки, без никакой гарантии. Просто иди на тәуекел. Ну, естественно, өзіңдікін жаңа айттым ғой, жасап ал. Екінші түйген нәрсе. Не надо делать все самой. Тем более нам, женщинам. Вообще не надо. Не надо, мы от этого ломаемся. Біз одан қартаямыз, біз одан сынамыз, біз одан тозамыз. Это не наш путь. Поэтому бағана да айтқан сол ғой, сындыру, бір бәле деген қойыңыздаршы деймін, да? Не надо. Ломать эго, там, не знаю, там что-то доказать. Это вообще не наш. Жеңіл, көркем, хайырлы түрде. Осы үш сөзді просто везде, во всем нужно говорить. Все. И Аллахым сделает. Но жаңағы сіздің айтқан дұғаны былай ұзақ уақытта сұрау керек. Когда мы будем готовы? Но даже если я что-то попросила, и последний менің күнімде это не исполнилось, я не парюсь. Потому что я 100% знаю, что ол дұға мен жасаған, маған берілмесе де бұл өмірде, ол маған келетқан бір жамандық ұстап қалған 100% білем. Пара-пар. 1 килограмм менің дұғам, 1 килограмм жамандық маған келетқан уничтожились. То есть Аллах маған сол дұғамды өзіме защита етті. Ол екі ма? Ол болмаса да, мен білем, мен Құдай тағаланың алдына барғанда, именно жасаған дұғамнан Аллахым еще мен дәрежелерін көтеретін білем да. Поэтому просто это бесплатно, это легко. Оған дұға жасау үшін, білмеймін, тахарат жаңа, нет, Құдай ау. Дәрет алу, білмеймін, киініп тұру, хиджабта болу, намаз оқудым керек емес. Бір жерде болу, тіпті айтудың да керек емес. Аллахым нас слышит, когда мы просто мыслим. Кейде болады, үндемейсің, бірақ ішіңнен бір бәле тіреп тұрасың. Пожалуйста, внутренний голоспен сөйлесе бер Аллахпен, да? То есть это доступно абсолютно всем. Абсолютно всем. Это бесплатно, и это 100% работает. Да? Осыны мен түйдім. Все. А остальное все. Во-первых, кстати, еще тағы бір нәрсе. Айттым ғой,
түйгендердің бірі не адаммен қарым қатынас емес, адамға қадалудың қажеті жоқ. Туда надо переправить. Кстати, бағана мен айтпадым ғой, мұғжизаның бірі, когда мен үлкен сынақтар болды осы дедім ғой. Сол сынақтың шешімі буквально кеше емес алдың күні болды да. И вы не поверите. Мен айттым ғой, мен ештеңе шешпеймін, мен тіпті әрекеттенбеймін дедім ғой, иә. Вы не поверите. Именно күйеуіммен келген сынақты Аллахым білесіз ба қалай шешіп берді? Я ни слова не сказала, ничего не сделала. Аллахым 2 күн подряд ол кісіге түс көрсеткен. Ол сол түсте чуть ли говорит, я с ума не сошел. Я просто түс 2 дня подряд, и екінші күні он пришел. И говорит, что, все, я так, в общем, короче, бәрін давай басқаша, ля-ля. То есть ему осознанность, Аллахым, просто представьте, мен оған түсіндірген жоқпын, достарымды ортаға салған жоқпын, мама-папам салған жоқпын, білейін, басқалар ештеңке істеген жоқпын, қарым-қатынас жасау үшін. Тіпті өзім де оған ештеңе айтқан жоқ, бүйтейік та, сөйтейік та деген сияқты. Просто берілдіңіз. Я сказала, Аллахым, ты решаешь лучше. И когда приходит и потом рассказывает, этот сон 2 күн подряд, я чуть ли с ума не сошел от этого. Мне там, Худая. Вот я это не слышу, как вот так. Я это вижу там. Я говорю, Аллахом, ну какой же ты восхитительный. Да вообще ничего не надо было делать. Я ничего и не делала, но ты даже... Ол да ештеңе істеген жоқ, мен де ештеңе істеген жоқ. Құр түспен проблема шешіп тастапты. Просто деймін, да, осознанность берем десе, бір шешімге келтірем десе, но я какая была, я сказала, Аллахым, я готова. Я знаю, что сенен жақсылық керек. Именно күйеумен келетін сынақта мен айттым, ол адам қасымда болса да сенен жақсылық келетін білем, ол адам қасымда болмаса да сенен келетін жақсылықты білем. То есть от тебя придет только благой, я знаю, но будет ли мой муж тогда рядом со мной или нет, я не знаю. Буду ли я, грубо говоря, даже замужем, и тогда я не знаю, но я от тебя жду только благое. Машалла. Түсініп тұрсыз ба? То есть сол кезде Аллахым сказады, теперь можно. И айтып отырмын ғой, былай, мен прям еще күйеуімнің сөздері, істері, әрекеттері өмір 14 жылда ондай күйеу көрмеген ғой мен. Я вам клянусь Аллахом, я говорю, что ты можешь делать с людьми, деймін, да, баракалла. Жүректерді өзгертуші. А біз хотим многое делать только айтып жүру керек, істеп жүру керек. Жоқ, істе, әрекетін істе. Но сенің әрекетін пішту на самом деле. Если ты внутри не сдалась, если ты от Аллаха не ждешь только благой. Біз Аллахымнан всегда бір күмәнданып тұрамыз. А вдруг Аллахыма бізді мучить вообще не надо. Ему даже не интересно, деп айтайыншы. Керек емес-то. Сынақ, ему не надо это. Ему надо, чтобы мы сдавались. Говорили, Аллахым, только ты. Только ты. Я знаю. Самиғна ва атағана. Ессіздікте бойынсынық деген нәрсе керек. Альхамдулилля. Примерно осындай енді. Көп түйдім деп айтамаймын, но примерно осылай. Алла, иншалла, өмірден түйгеніміз көп болып, дана әйелдердің қатарынан болды, Алла тағала нәсіп етсін. Бір сөзіңіз маған қатты ұнаған еді, ақылдылар көп, даналар әйелдер аз деген. Иншалла, дана әйелдердің қатарынан болды, Алла тағала баршамыз нәсіп етсін. Әлепке келгеніңіз үлкен рахмет. Қанша уақыттың өтіп кеткенін де даже байқамай қалдық, өйткені шынымен подкасттардың ішіндегі бір қазіргі кезде танымалдық жағынан біздікі артып отыр. Мен қандай себеп десе, мен үнемі айтамын, тек біз Алланы еске аламыз. Алланы еске алғаннан кейін ол үнемі берекелі болады, оның тек қана пайдасы болады деп. Алла нәсіп етсе, тағы да бір қонаққа шақырамыз. Ой, рахмет, с удовольствием. Аллам екі өмірдің бақытын берсін. Алла екі өмірдің жақсылығын берсін. Жаңа айттыңыз ғой, Инстаграмға мен бекерден бекер келген жоқпын, Алла тағалам бір осындай себеппен, дұғамен келдім деп. Иншалла, осы әлеуметтік желі арқылы қаншама қыз келіншектердің пайдасына жарайтын, көп қыздардың дұға етуіне, бойынсынуына, берілуіне, шынайы тәуекел етуіне себепкер әйелдердің қатарынан болуды Алла тағала нәсіп етсін. Иншалла, осымен аяқтаймыз. Келгеніңіз үлкен рахмет. Это было честью. Мен де үлкен наслаждение алдым. Мен де негізінде, вы не поверите, соңғыда айтып кетейін, мен де ешқашан дайындалмайды екем. Потому что мен точно знаю нужные слова. Мен даже осы жерде мен берілем. Мен Алия Шайхпын ғой, қазір мен андай примерно умный нәрсе айтып жүремін ғой деген болмайды да. Почему мен айтам, білім менікі емес та. Мен қазір келдім, берілдім, аузымды аштым, Аллахым өзі келтіреді. Керек сөздер, керек примерлер, керек, білмеймін, жаңағыдай, не айттым мен, бағана айтқан бәрі осы керек болған. Знаешь, осы жерде осы болу керек. Поэтому, альхамдулилля. Мен де огромное наслаждение получила. Аллахым разы болсын. Амин. Сіздер де өсе беріңіздер, өне беріңіздер. Бұл подкаст ұзағынан болсын. Көптеген қыз келіншектерге
пайдасы тие берсін. Мало того, мен былай айтар едім, бұл подкаст тек қазақ қыздарына емес, тіпті тек СНГ-нің аумағында емес, дүние жүзілік дәрежеге дейін жетсін. Осы подкаст бірнеше тілге переводталсын. Тіпті мысал үшін қанша мұсылман емес елдерге де жетіп, әдемі біз соған бір себепкер болайық. Сіздер соған себепкер болыңыздар. Машаллах. Негізі дұғаның қатарына мен көп жағдайда еще даналықты бер деп сұраймын. Потому что ақылды әйел ол дана әйел керек дейсіз ғой қазір. Ақылды әйел ана таяқ жейді. Дана әйел күшті өмір сүреді. Осы жаңағы тілге аударуға байланысты айта кетейінші, Алла нәсіп етсе, біз осы нәрсемен жұмыс істеп жатырмыз. Бүкіл подкасттарда біз ағылшын, орыс тіліне жаңағы кәдімгідей аударады бірден. Соны жұмыс жасап жатырмыз. Алла нәсіп етсе, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, лайк басуды. Әлия ханымның қандай сөздер сізге қатты әсер етті? Қазіргі уақытта қай сөз сізге керек болып тұрған еді? Сол сөздер жаза кетіңіздер. Біз сіздерге пайдалы болғанымызға өте қуаныштымыз. Осымен подкастты аяқтаймыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Балаға қазір телефоннан басқа ештеңе қызық емес. Бірақ кім бірінші атты ертегі кітапты оқығаннан кейін ойыңыз өзгереді. Себебі кез келген баланы жануарлар әлемі қызықтырады. Кітаптың негізгі сюжеті аңдар мен олардың ерекшелігі туралы. Кітапта ұстап сезу мүмкіндігі бар. Бала құндыздың жұмсақ жүнін, тасбақаның сауытын, жыланның жұмсақ қабыршағын қолмен ұстап, ұсақ моторикасын дамытады. Ертегі оқиғасы балаға ешкімге еліктемеу керектігін, өз бойыңда мықты қабілеттің бар екендігін және аз-аздан үздіксіз әрекет етуді үйретеді. Кітапта пайғамбарлардың да оқиғалары айтылып, әр сөзге тереңдік пен мән қосады. Бала тәрбиесі туралы видеосабақтар. Видеосабақта баланы кітапқа баулу техникалары, тұлға тәрбиесі, баланың ішкі және сыртқы әлемін түсіну, пайғамбар педагогикасы атты тақырыптар қозғалады. Кітаптың соңғы бетіндегі QR кодты сканерлеу арқылы сабаққа толық қол жеткізе аласыз. Біздің айтқан нұсқаулықты бұлжытпай орындасаңыз, балаңыз телефонды бір жола ұмытып, кітап алып беруіңізді өзі сұрайды. Бұл кітап ата-ананы шабыттандырып қана қоймай, баланы тәлім тәрбиеге үйретеді. Оның ұстап сезу қабілетін дамытып, тілінің жақсы шығуына сеп болады.